Бүгін давай. Екі сағаттың төңірегінде бірталай әңгіме қозғалады, және екі сағаттың ішінде біраз ой бөлсеміз. Жалғыз мен ғана емеспін, әдет бойынша қалаулы әңгіменің жалпы жүргізушілері деп айтайық, қонақтар десек болмайтын шығар. Абзал және Жансая. Сәлем, сәлем, сәлем барлықтарыңызға. Қалайсыздар, бәрі жақсы ма? Жақсы, бәрі шүкір. Керемет, шүкір. Бүгін эфирден жандандырып, әдемілеп өткізуге тырысайық. Бізді миллиондаған тыңдармандар өз алдына бір тыңдап отырса, қанша адам көріп отыр, осы жауапкершілікті ескереміз. Жақсы ма? Ха, болды, сөз жоқ. Алматыда сағат 4, баршаңызға қайырлы күн. Қалаулы әңгіме басталды, таяқ жерге тасталды. Қалаулы әңгіменің қалаулы қонақтары деп білеміз. Енді Абзал, сен мен жақынырақ танысып отырайын. Сен журналистсің, е? Иә, негізі, иә, журналистпін. Негізі деген қалай ол? Жоқ, жалпы бітірген оқығаным жұмысым деп айтқаным ғой. Осы Алматы қаласының тумасымын. Алматы қаласында туып өстім. Жасым небәрі деп айтайыншы, 26-да. Қаншада? Жап жас екен, 26-да. Жансайдым. Шіркін десейші. Иә, жансайдым. Сондағысы қанша? Бір 7-8 жасқан үлкенмін. Жалпы сол, кәсіп сол, журналистика ғой біздікі. Енді жансаяны мен білемін, мен білгенде сені қалауымға қатысады деп ойламаппын шынында да. Бірақ сені әнші ретінде біліп жатырмын. Жаңа қарасам, жансая тұр. А, сен әншісің бе? Әзілдеп жатырмын. Жансаяның әнін білеміз, сәнін білеміз. Бүгін енді қалаулы әңгімедегі сенің әңгімеңді естейік, алла бұйырса. Негізі осы жерде бірдеңе айтайық бола ма? Жансая екеуміздің негізі бір дуэтіміз бар еді. Иә, ол Жансая басына негізі келген кезінде мен негізі қазақша қазақ рэпі дейді ғой, бір сөзбен айтқанда рэп стиліндегі жанрындағы әуендерді қыздардың айтқанын көп көрмеппін, негізі естімеппін. Жансаяның сонда бір қасиетін көрдім қалауында жүрген кезімізде, кәдімгідей рэп оқып өмір жүретін, маған дегеннің бәрі қате үйренгісі келіп сонымен жүріп, содан кейін бір күні өшім екеуміз сол бір рэпін мен жаттап алдым, басын ғана жаттап алдым. Содан кейін басын мен оқитын, соңын Жансая оқитын. Сондай біздің екеуміздің өнеріміз болған негізі. Шығайын деп шықпай қалған ән болатын негізі. Яғни бірінші Абзал сен қалауымға келдің, Жансая сен Абзалға келдің бе? Жоқ, мен үміткер болмаған, бірден айтайын. Бізде үміткер, мен де болмаған. Қатысы болып келдім, екі айдай отырдым қалауым жобасында, кейін жобадан шықтым. Абзал енді ардагерлі ғой қалауымын. Ардагер болғанда мен алтай оқыдым. Қалауымның екінші маусымында бой көрсеттіңіз сіз? Екеумізде, иә, екінші маусымда болды. Екеумізде екінші маусымда болды, қатысушы болды. Өтпей қалдыңдар. Өтпей қалдыңдар деген жаман өтті. Жоқ, өттік, бәрі қатталады. Өзіңіз өткіңіз келмеді деп айтыңызшы. Келмей қалды ма? Негізі жақсы-жақсы үміткерлер келген болады, мысалға Жансаяға, мысалға маған деген. Мен бір рет жұп болып та үлгердім. Сөйттің ба? Мен жұп болған жоқ, мешкі. Иә, Жансая өкінішке орай жұп болмады. Өкінішке орай мәне осы жігіт маған келгенде ғой депші, бұл білмеймін әйтеуір. Енді Жансаяның талғамы жоғары болып тұр ғой енді. Талғам, инстаграмдағы, енді осы уақыт, біраз уақытқа дейін инстаграмды қарадым ғой енді таныстығымызды. Кейін енді суреттер кішкене күшейе бергеннен кейін мен өкінішке орай шығуға тура келді. Неге, не себепті? Бір подписчик азайды. Минус один болып ғой. Минус один. Ничего, бүгін плюс один болады. Неге деген сұрақтың жауабын екінші сағаттың соңында айтамын. Болды, иә. Маған өзіме қызық болып тұр. Просто Жансая үшін ол ауыр дүние, да, менен подписчик азайды деген. Жоқ, мен үшін әр оқырманым қымбат, сөйтті, мен үшін ауыр дүние, дұрыс айтасың. Ауыр дүние, да? Жоқ, мүмкін қазір енді сенің инстаграмдағы жүргізу стилің өзгерген шығар енді өзің парақшаңды, бірақ бір кездері дейімізде көп нүкте қоямыз болды. Жоқ, мен сізді түсіндім, мен де соңына қарай сізге бір жауап бересің бе? Жауап беремін. Онда қымбатты көрермен, сағатымыздың соңына дейін бірге болыңыздар. Не үшін Ғабит Қаматай және көптеген оқырмандар Жансаяның парақшасынан шығып кетті? Жауап сәлден кейін, иә. Бұл соққы болды ғой. Көптеген оқырмандар шығып кетті деген Жансаяның ауыр соққы болды.
Қалаулым газет деген жоқ па, соның бетіне жазайық. Неге Жансаяның парақшасынан Ғабит Қаматай және көп деген оқырмандар шығып кетті деген сияқты. Бүгін осы үш. Мен сұхбат алып берсем бола ма Жансаядан? Давай. Сөйтейікші. Бүгін енді 2 сағаттың төңірегінде 2 бірдей тақырып болады. Тақырып аясында енді мүмкіндігінше атсалысуға тырысамыз және тақырыптар менің ойымша кішкене ауырлау сияқты. Бірақ ашуға тырысайық, иә. Өмірлік тәжірибе көп деп айтпаймын, сізбен бізде. Бірақ дегенмен барынша тырысамыз. Кеттік эфир. Кіреміз ба? Сағаттың тілі 16:05. Ассалаумалейкум баршаңызға. Қалаулы әңгіме өзінің жұмысын бастады. Осы минуттардан бастап енді 2 сағаттың төңірегінде біраз әңгіме қозғаймыз, әзілдер болады, ойын ойнаймыз және өте бағалы сыйлықтарымыз жоқ емес, бар екенін ескертіп өтейін. Қонақтарымызды құшақ жая қарсы аламын. Абзал және Жансая, қош көрдік сіздерді. Қош сіздерге арналады. Енді бағдарламаның негізгі модераторы өзім болсам, ал жүргізушілері сіздер боласыздар бүгін. Болды, келістік. Көңіл күй жақсы ғой? Жақсы, керемет. Бүгінгі күн сәтті күн, сәрсенбі деп жатамыз. Лайым сол бастаған істеріңіз сәттілікпен басталып, жақсылықпен, абыроймен аяқталсын. Бүгінгі күннің аяғына дейін. Тақырыпты ашамыз ба? Ашайық. Бастайық. Жоғарыда айтпақшы, бізді дәл қазір әлеуметтік желіден, дәлірек айтқанда YouTube желісінен көрулеріңізге болады. YouTube қалаулым. Қалаулым шоу. Қалаулым шоу. YouTube каналынан көрулеріңізге болады. Бұл 21-ші ғасырдың тағы да бір мүмкіндіктері. Радионы тек қана естіп қана қоймай, бізді тікелей осында көруге мүмкіндіктеріңіз бар. Сонымен қатар жалпы тақырыпқа қатысты ойларыңыз болса, бөлісулеріңізге болады. WhatsApp желісі қызметші сайды 8-707-2-501-101. Сонымен қымбатты қонақтар, қымбатты жүргізушілер, бүгінгі бірінші сағаттың тақырыбы «Өгей атана жылулық бере алама». Неке осындай тақырып екен. Яғни менің өмше кішкене ауырлау, бірақ қазіргі қоғамдағы бір маңызды негізгі тақырыптардың бірі сияқты. Мойындаймыз. Енді өгей атана жылулық бере алама деген тақырыпта менің көш бастайтын жігіттерден сұрағым келеді. Абзал, сен басташ осы әңгіменің шет жағасын. Басташ болғанда негізі өгей ата ананың қолында өспегеннен кейін, былай өзімнің басымнан өтпегеннен кейін ондай жағдай, соны айту мен үшін қиындау да негізі. Алла сақтасын, әрине. Иә, әрине. Ол мысалға былай мен мынандай өгей әкеден көрдім, мынандай өгей анадан көрдім деп мен нақты дөп басып айта алмаймын. Бірақ жалпы өзімнің ойымды айтатын болсам, жылулық беруін береді ғой, бірақ дәл өзінің әкесіндей, дәл өзінің анасындай емес деп ойлаймын да. Себебі көрдім, менің таныстарым да бар, өзімнің достарым да бар, құрбыларым да бар, өгей әкенің қолында өскен, өгей ананың да қолында өскен бар, ондайлар жоқ емес. Бірақ ешқашан не әкесін, не анасын, жаңағыдай өгей әкесі мен анасын мақтағанын көрмеппін мен, шынымды айтайын. Соған қарағанда менің бір түзген ойым бұдан ай бере алмайды ау ондай жылулықты. Енді бес саусақ бірдей емес қой. Иә, әрине. Бәрі деп айтуға келмейтін шығар, бірақ дегенмен де әкенің ананың орнын ауыстыру мүмкін емес. Оны мойындау керек. Иә, әрине. Мүмкін Жансая, сен керісінше бір пікір айтатын шығарсың. Мен ойымша енді дәл өзінің әкесіндей, туған әкесіндей жылулық бере алмаса да, бірақ жақсы тәрбие беріп, сол жылудың бір кем дегенде бір жартысынан көбін бере алады деп ойлаймын өз басым. Өйткені мен біраз таныстарым да бар, біраз деген құрбыларым да бар, өгей әкенің немесе өгей ананың қолында өскен. Құдайға шүкір, жақсы тәрбие алып та келе жатыр. Әлі күнге дейін ана деп те, әке деп те атайтын құрбыларым, достарым бар. Жоқ, ол түсінікті ғой, тәрбие беру ол бөлек нәрсе. Дұрыс айтасың. Мысалға, иә, тәрбиені мысалға қазақтар өзінің балаларын, ал тұңғыш балаларын ата әжесіне де қалдыратын болғанда, тәрбие берсін, шал кемпірдің қолында өссін деп. Мысалы, ол тәрбие беру ол бөлек нәрсе. Ал жаңа жылулық беру ол мүлдем бөлек дүние да. Сол себепті көресің енді жансызын. Жоқ, енді жылулық жағына келетін болсақ, әрине енді ол бәрібір әке мен ананың, туған әке мен ананың орны бөлек қой, бәрібір қанша дегенмен. Бірақ қалай айтады,
Айтпайт. Бас. Мен білесіз ғой, бас айта алмайтынымды. Жансая не айтады? Оны қазір YouTube каналдан тамашалауларыңызға мүмкіндік бар. Қалаулым шоу YouTube каналына кіреміз және сол жерде әңгімені жалғастырамыз. Ал тікелей эфирдегі жалпы арасында бізбен бірге болыңыздар. Тақырып түсінікті, өгей атана жылулық бере ала ма? Негізгі көпшілігі қазір тікелей эфирде YouTube-те, ал в основном негізі YouTube-те, қалғаны былай айтқан кезде эфирде. Тақырып кішкене қиындау көргендеріңізде. Көп жағдайда бір бағытта болатын түсінікті сияқты мен ойымша, өйткені бәрі өгей ата-ана ол бәрі жылы береді деп ойламаймын мен. Әр ата-ана өз алдына бір төбе ғой кез келген. Бірақ өмірлік тәжірибеге көз жүгіртетін болсақ, бар ондай ата-аналар, бар, жақсы. Иә, оны мойындау. Мысалға мен өзім Жансая білет ме жалпы? Мен өзім әкесі өстім да, мысалға. Жанса негізі былай шалып қарайтын болса, қалауында жүрген кезімізде екеуміз бір-бірімізбен көп сырласатынбыз. Шынымен де, себебі Жансая қыздардың арасындағы менің ең жақын құрбым болды ол жерде. Екеуміз ұрсып та қалатынбыз, кәдімгі сөйлеспей де кететінбіз, бірақ сонда да жылулық болды да бір-бірімізге деген кәдімгідей. Сырласып, кәдімгідей түнде звондап, қиналып тұрмын десең де сөйтіп не қылатын, себебі бұл біледі да мен жайлы. Сол кезде де мысалға бір рет мынандай бір әңгіме болған, мамаң Жансая жақтан, мамаң жалпы тұрмысқа шықпады ма, сол әкең мен айырылғаннан кейін деген сияқты. Сол кезде негізі сол тақырыпты анаммен сөйлескен кезімде баяғыда бір рет, неге бүкіл өміріңді маған арнадың, неге жеке өмірді де ойламадың деген кезінде анам айтқан болатын маған, өгей әкенің несін таяғын көрмей өссін деп едім баламды, себебі ол бәрібір өзінің әкеңдей бола алмайды. Екі жаққа шырылдайтын жағдайым жоқ. Не балама қатты сөйлеп болса, ол бауырларым қатты сөйлесе мен жүрегім ауырады балама деп, ол өгей әкенің сөйлегенінен ол мүлдем өліп қалатын шығарым мен деп. Содан кейін ойлайын ба, соған қарағанда енді ол кісілер енді өмірлік тәжірибелері бар кісілер ғой, ойлаймын сол себепті тұрсау сол негізі деп. Расымен де, иә, шынымен біреуге ата-ана бола алуың мүмкін, бірақ еркектің болса жалпы адам баласының ар жағында стержені мықты болу керек сияқты. Өмірлік тәжірибесі, көргендігі, имандылығы, парасаттылығы деп кете береді ғой. Альмиралығы. Сол айтпақшы, шынында да бұл мәселеде кішкене көрегендік керек сияқты менің ойымша, біреудің баласын өзіңе бала қылып жаңағыдай үлкен бір жауапкершілікті алу. Менде мынандай ой болады да, жалпы егерде мысалға бір өмірде түрлі жағдайлар болады, мысалға шынымен кейбір үйленбеген жігіттер бар, үйленген қыздарды тұрмыста болып ажырасқан қыздарды алмайды да көбінесе. Ол себебі мен оны былай айтқым келіп тұрған жоқ, шынымен дұрыс түсінбей қалмаңыздар, кез келген адам бақытты болуға лайық. Мейлі ол тұрмыстан шықсын, тұрмыста болсын, маған десе үш рет ажырасып шықсын, ол бәрібір де бақытты болуға лайық жан, не дегенмен қалай қараса да. Бірақ жігіттердегі мына қорқыныш бар да негізі, баласына өзімнің баламдай қарай алам ба деген, мына жердің түйсігі бар жігіт ойланады да, сондай қарай алам ба, ертең бұған қарай алмай бұның анасын ренжітіп алмайын ба деген сияқты неше түрлі ойлар болады. Содан кейін шығар мен ойлаймын да, көбінесе ажырасқан қыздарға жігіттердің жоламау, себебі анау қазір оны даже былай шалып қарайтын болсақ, жігіттер әзілдеп оны девушка с прицепом деп те қойып алғандар да бар мысалға. Зачем мне девушка с прицепом деп, мысалға ол анасын жаман деп тұрған жоқ, ол тек қана баласы үшін уайымдап тұр да, оған бәрібір әкесіндей бола алмаймын ғой мен деп. Ертең ол өзінің баласы болатын болса, ол бәрібір көбірек өзінің баласына мән береді да, ана бала былай қалып қояды, соның бәрі содан кейін деп те ойлайды ба? Қысқасы жауапкершіліктен қашады дейсің. Жауапкершілік, себебі ол үлкен жауапкершілік. Үлкен жауапкершілік әрине, оның кейін имандылық мәселесі бір өз алдына бір мәселе болып тұру керек сияқты, өйткені адамзаттың сардары пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам мысалы өміріне қарайтын болсақ, мысалы пайғамбарымыздың бірнеше әйелі болғанда, олардың көпшілігі жаңағыдай соғыста қайтыс болған деген сияқты, 4-5 баласы менен алғанда, бірақ жаңа айтқандай жалпы адам баласының ар жағында стержені, имандылыққа деген мықты болу керек сияқты менің ойымша. Нәпсі құмарлық енді болады ғой, бірақ деген мысалға мынандай жағдай болған. Кезінде қалауым жобасына жүрген кезімізде Жансай екеуміз сөйлесетінбіз ғой, біз бірінші күннен араласып кеттік екеуміз, бірінші күннен жақсы араласып кеттік екеуміз. Сол кезде мен сұрайтынмын, қандай жігіт келгенін қалайсың, мысалға қалай, не материал жағдайы қалай болу, түрі қалай болу керек, киімі қандай болу керек, жұмысы қандай, соның бәрін айтатын да Жансай маған. Бірақ менен де сұраған кезінде сұрайтын, қандай қыз керек,
қалай болады, не болады деп. Сол кездерінде мен негізі бір рет есіңде ма айтып едім ғой саған, қыздарды сипаттап бердім. Сол кезде сен маған бір сұрақ қойған болатын есің, есіңде ажырасқан бірақ баласы бар әйел келіп сен ұнатықпасаң не болады? Иә, иә деген сұрақ қойған жансая маған. Сол кезде не жауап бердің? Бүгінгі тақырып, иә бүгінгі тақырып мысалы сен көріп келдің бар ау деймін. Сол кезде мен былай жансаяға жауап беруден қашқақтадым. Бірақтан шынымды айтатын болсам, қыз ұнап тұрса иә мен қарамаймын қыздың өткеніне, ажырасқан ба, баласы болса. Бірақ мен баладан қорқамын. Баланы мен өзіме бақыт ол бала деген, бірақ ол балаға мен әкесіндей бола аламын ба деген сұрақта мен көкейімде тұратын үнемі, баласына мен әкесі берген тәрбиені сол қамқорлықты сол жылулықты бере аламын ба бере алмаймын ба деген. Жауапкершілік алуға қорқасың яғни? Жауапкершілік қазір ғана айтылды ғой, жауапкершілік айтуға қорқасың? Балаға жауапкершілік алуға қорқамын шынымен, себебі мен оны ренжітемін, мен оның мамасын ренжітемін. По-любому болатын жағдай ғой, білесің өзің. Сенен точно ренжітесің. Сенен точно ренжі. Мен білетін абзал болса әлі. Айтып отқан сөзің қарайсыз. Сен есімей қалдым. Сен дейді жауапкершілік алудан қорқасың дейді маған. Мен айтып отырмын, мен балаға жауапкершілік алудан қорқамын. Иә, бірақ себебі баланы ренжітсем мен анасын ренжітемін. Иә. Сөйтсем былай айтады маған, мен білген абзал болсаң сен точно мамасын ренжітесің. Талай ренжігем ғой маған. Сериал, сериал. Эфирге шығайық. Қысқа ғана 2 минут. Жақынырақ сөйлес. Ассалаумалейкум, баршаңызға тағы да қалаулы әңгіме жобасы тікелей эфирде. Радиодан тыңдайсыздар және бізді тағы да естеріңізге салып өтейік, YouTube желісінен тамашалауларыңызға болады. Қалаулым шоу деп басамыз және тікелей эфирде қазір бізді көре аласыздар. Сәлем, сәлем барлықтарыңызға. Тақырып айтылды, өгей атана жылулық бере ала ма деген тақырып қозғап отырмыз. Және өз ара біраз әңгіме болды. Өз позициямызды айтып жатырмыз, бірақ дегенмен де қалай да бір жақты болып келеді бұл тақырып менің ойымша. Мүмкін біздің тыңдармандар да өздерінің бір ойлары бар шығар, жоқ олай емес былай дегендей. Сол себепті айтарыңыз болса 8777-2501-101 WhatsApp-қа хат жолдаймын және тұшымды ой айтамын десеңіз тікелей эфирден қабылдауға дайынбыз. 2-501-101 қаланың коды 8727. Абзал және Жансая тікелей эфирде өздерінің ойымен бөлісуде, жалғастырайық. Сонымен жігіттер ары қарай. Жігіттер деді. Жансая сөйле. Мен сөйлемей қоймаймын. Мен бүгін так сөйлемей отырмын. Біздің кураторымыз болатын баяғыда өнер академиясында оқып жүрген кезде, сол кісі айтатын, бәріңді жігіттер деп айтам. Сол әдет неге бізде қалып қалғанда ұстаздың. Сосын біз ренжімейміз. Сіз әпі деймі, ару болып отырсыз. Жігітке ұқсамайсыз. Жансая ондай ренжімейді. Жігіт қауымы көп болғандықтан ренжімеймін ғой әрине. Жансая, мен әрдайым айтатын, қалайсың брат, амансың ба бауырым деп сөйтіп амандасатын. Сол құлағы үйреніп қалған дүние ғой оның. Жоқ, негізі мен ер балалармен жақсы дос бола аламын, адал дос бола аламын деп. Мен неге күлесің, мен сенімен дос болып келеміз қалауым шамасында. Шынымен дос болып келгенде 3 күн дос боламыз, бір апта сөйлеспейміз, одан кейін қайтадан қосылып қайтадан сөйтеміз ғой. Иә, жалпы арулар мен ердің, әйел мен ердің арасында достық қарым қатынас бола береді ғой. Иә, мен өз басым сенемін, абзал да сенеді дейді. Мысалы мен сенбеймін, шыны бірден айтайын. Шынымды айтсақ, осы жобада болған кезде ешкім сенбейтін бізге. Ой, достық болмайды, қыз бен жігіттің арасында дос болмайды, немесе абзалды маған ғашық қылып қояды, немесе мені абзалға. Сол негізі екінші вариант дұрыс болды негізі, Жансая маған. Сонымен шыны керек ешкім сенбейтін. Бірақ шүкір, біз қазіргі күнге дейін дос болып не араласып жүрміз, бәрі жақсы. Қыз бен жігіттің арасында достық бар. Дистанция дейді, дистанция білу керек. Қызда, жігітте. Егер де ол дистанциядан шығып кететін болса, ол шекарадан мүлдем араласпай кетеді. Иә. Немесе мүлдем араласпай кетеді, немесе қосылып тыңдады екеуі. Бірақ қосылып тыңғанның өзінде арты не болады? Дұрыс болмайды ау, сол сондай болып қалады ау деп қоямын өзім жалпы. Бірақ ондай жағдайлар да бар ғой, дос болып жүріп артынан махаббатқа ұласып кеткенде. Ондай көп, ондай көп жағдай. Бірақ өз басыма келетін болсам, ондай жағдай болмапты. Міне Абзал досым және Ағлан деген тағы қалауым жобасының қатысушысы досым бар. Үшеуміз негізі жақсы араласқанбыз, дос болып рэп шығарғанбыз, әлі күнге дейін араласып келе жатырмыз, шүкір. Сол себепті қыз бен жігіт арасында достық бар. Бізде қысқа ғана жарнамалық үзіліс, одан кейін жалғастырамыз. Қалаулым жобасын дәл қазір, қалаулы әңгіме жобасын дәл қазір YouTube желісінен көрулеріңізге болады. Сол себепті алыстамаймыз.
деп қалды ма? Жоқ. Шынымен сөйтіп ойлайтын бізді бәрі. Оны бір рет жоқ, ол негізі екеумізді қосу, жалпы Жансай екеумізді қосу қай кезде басталды? Есіңде ме, мен саған гүл сыйлаған кезімде? Басында. Иә, ең алғашында мынандай жағдай болды да, шынымен мынандай жағдай болды. Біз Жансая Астанаға кетті, ән айтуға бір байқауға кеттің, сен сол кезде. Бір байқауға кетті, сол кезде барлығы кәдімгі бірінші орын алдыңдар ма, сондай болды. Номинация жеңді. Иә, бір номинация жеңіп келді. Бұлар енді ол кезде кішігірім жұлдыздар ғой енді. Иә, қазір ғой бұлар. Бұрын қатты жұлдыз болатын. Жоқ, ол кезде кішігірім болатын. Қазір ол қол жеткізбейтін жұлдыз болды, иә. Екеуміз бір-бірімізді жанымызда тұрамыз үйлеріміз, иә. Бір вообще бір аулада ғой негізі былай, бірақ бір-бірімізді көрмейміз. Мысалы, да такой степени жұлдыз болып кеткеннен бұл қыздың. Ой, ойбай, ойбай. Иә, это же мы простые смертные дейді. Сонымен сол кезде, сонымен бір жарысқа кетті, бір жақсы бір номинацияға қол жеткізді. И мен ұйықтап қалғанмын сол күні. Мен Жансаяң бірінші орын алғанын да білмеймін ол жерде. Мен ұйықтап жатырмын, шынымен ұйықтап жатырмын. Сол кезде таңертең тұрып группаны қарасам, барлығы құттықтағанда, Жансая құтты болсын, там молодец, ризамыз, анау мынау, мен жоқпын. Естественно, араласатыны мен ғана қалауымда жүрген кезде ол кезде. Бүкіл қалауым құттықтап жатыр, мен құттықтаймын, обидно болады бәрібір де. Сөйтіп ертесі күні келдім эфирге. Кінәсін түсініп. Иә, кінәм түсініп. Бұл кісі амандаспайды. Әлгі жерде. Әлгі жерде өзінше адам менсінбейді. Привет, сен что? Сондай болып жүрді. Сонымен бірден гүл алдырдым заказбен. Гүлді алдырдым да, енді бүкіл халықтың көзінше кешірім сұрайды. Қазір бәрі болған кешіріш өтініш ұйықтап қалыппын, сен өтпейді ол бәрібір. Біліп тұрмын мен ана, иә. Бүкіл халықтың көзінше кешірім сұрайсыз деп сонымен гүлмен шығып, как раз қалауының басы болатын ол. Гүлмен шығып, кешірші анау мынау деп сөйтіп кешірім сұрап әйтеуір бүкіл халықтың көзінше. Содан басталды әңгіменің бәрі. Абзал оған жайдан жай гүл берген жоқ, темекі ұнатады. Деген әңгімелер. Бір нәрсе бар деген. Иә, иә, аралар деген жоқ, ондай болған жоқ. Абзал қалауымда жұп болған кезде де барынша қасында мен көмек беріп жүретінмін. Иә, негізі көмек етіп. Шыны керек. Қалай, не істеу керек, не жағдай. Туған күніне бірге дайындал дейсің де, Назерке деген қыз деп. Мен бір қызбен жүремін. Қасында сол қыздың, сол жұп болып жүрмін қалауымда, Назерке деген қыз болатын. Сол кезде туған күні болды Назеркенің. Сөйтіп не істейміз? Ағлан бар жанында, жаңа үшеуміз дос болдық дедік қой, Ағлан бар. Енді оған не сыйлау керек, қалай қылу керек, қандай сөз, оны білмеймін, бізге қыз керек ол үшін. Түнгі сағат 11:30 мен Жансаяға звондаймын, не істеп жатсың деп, жатырмын үйде, Назеркенің туған күні еді, көмегің керек деймін. Ол дейді, қазір шығып келемін. Бірден барып, подаркасын алып, дайындалып, досым болғандықтан әрине барынша көмектестім. Сол себепті сол кезде де біз мысалы шынымен арамызда бар махаббат сезімі болса, сол кезде қызғаныш болып білінер еді. Жоқ, ондай ештеңе мүмкін жоқ. Ары қарай дос болып араластық. Жансая сенің форматыңда емес қой былай айтқан кезде. Негізі иә, негізі иә. Осы әңгіме негізі, осы әңгіме басында болған, осы әңгіме үшін екеуміз қатты эфирде ұрысып қалған болатынбыз. Иә, мені жылатқан болатын. Мені жылатқан болатын Абзал. Жансая менің талғамымдағы қыз емес деп бастаған болатын негізі Абзал. Эфирден айттым оны. Эфирде бүкіл халықтың көзінше. Енді бәрі барынша мені қорғап жатыр, енді олай айтпа, олай дұрыс емес, сен жай ғана басқаша келтіріп ай, талғамында қыз емес деп айтпа деп, сен Жансаяның талғамында емессің деп айтты да сол кезде. Иә, иә, сонда да айтпайсың ғой, жоқ деп. Андай ғой, мынандай позиция ұстанып алғансың ғой, егер Жансая менің талғамымда болса, өлейін тірілейін әйтеуір өзіме қарататын едім ғой. Не деген уверенность да мен. Ол себебі қарамайтын қыз жоқ қой негізі. Иә, негізі қарамайтын қыз жоқ, оны Жансаяның өзі айтқан маған негізі. Иә, негізі қарамайтын қыз жоқ, негізі жігіттер сендер кішігірім тормоздаусыңдар деп тұр, білемін мен ол сөздерін. Сол себепті негізі талғамында болсаң сол кезде қаратар едім. Ой, Абзал, қоя сал, қоя сал. Ты не мой формат деп қояйық Абзалға да біз. Иә. Жоқ, Абзал екеніміз бәрі қалжың, доспыз. Иә. Жақсы доспыз. Өкінішке орай. Иә, көріспегенімізге міне доспыз, бірақ көріспегенімізге 4 айдың көлемі болды. Иә, жоқ, бірақ хабарластыруға тырысамыз барынша. Иә, телефонды алмай дейсің ғой. Жоқ, телефонды алмай. Сенен әйтеуір Ағлан жақсы хабарластырады. Мен хабарласпадым ба не саған? Қашан хабарласпадым мен саған?
Мизан, қашан хабарласты? Жо, жо, әлі эфир емес. Әлі эфир емес. А, жаңа форматты деп қайтын болсын. Иә, қызық болды әңгіме. Өте. Жансая, қазір ән айтасың ба сен? Әлде қойдың ба тіпті әнді? Әлде қалаулы ме витса болып кеттің ба? Жоқ. Қалауым жобасына 2 ай болдым басында. 2 айдан кейін мен шықтым, одан кейін біраз жалғасты ғой жоба, мен кеттім. Қазір жеке шығармашылықпен айналысамын деп бел будым. Мен топтан айтқанмын негізі. 2 жылдан бері Шамис. Бір қыздармен айттың ғой деймін. Шамис тобында өнер көрсеттім. Анна Ларинова біздің продюсер болатын, бірақ топтан кетем деп шешім қабылдап, топтан кеттім. Және қазір жеке шығармашылықпен айналысамын деп отыр едім, бірақ кішкене өзімнің өнерден бөлекте жұмыстарым бар. Сол себепті қазір сол жаққа қарай көбірек көңіл бөліп, өнерді кішкене тоқтатып тұрмын. Тұрмысқа шығу да ойда бар. Менің ойымша, неужели? Соған байланысты тоқтау ғой, былай айтқан кезде. Тұрмысқа шығуға байланысты. Мүмкін. Абзал жақсы продюсер болады сияқты саған мен. Жоқ, рахмет. Екеуміз ұрысып қала береміз. Екеуміз күндер жатамыз екеуміз, иә. Ол ақша шығаратын болса сен үндемей жүре берсеңші, болды. Ай, тамашаны жасайсың. Ай, Абзалдан ақша шықпайды. Жоқ. Мен негізі қалауымда жүрген кезімізде екеуміз есіне ма осы әңгіме болып еді ғой бізде. Ертең сен бұйыртса, жоба біткеннен кейін, может, сен өнерін жалғастыратын болсаң, может, бірге бірдеңе істейміз дегенде ойлар, есіңде ма? Сонда ойлар болған негізі. Может, там, тем более мен журналистикадамын, как-то чем-то могу помочь деген әңгімелер ғой. Может, сен жеке шыққың келмей ма деген. Негізі бір бит тақырыптың басы қозғалды да, бірақ аяқсыз қалды да. Ол жағын саған ұсыныс жасамағанды сен қоя салдың. Иә. Қалаулы әңгіме тікелей эфирде өзінің жұмысын жалғастырады. Абзал және Жансая, Жансаяның әнші екенін жақсы білеміз. Мүмкін бізді қазір Қалаулым шоу YouTube каналынан көріп отырсаңыз, жалпы тақырыпқа қанықсыз. Әнші екенін білеміз және Абзал продюсер болса керемет болатын еді деп мен өзімнің көрегендік бір өнердегі бір азды көпті ойыммен бөлісіп жатырмын да, бірақ келіспей жатыр, білмеймін неге екенін. Өте пысық жігітсің, дұрыс па? Ақша шығаратын болсаң қыздың аузы жабылады. Бәрін кейміз тұрады. Жоқ, менде негізі ойлар болған сондай. Ол бір әнші тауып, соң продюсерлік жасап, кішкене сахнаға шығарам ба деп. Бірақ Жансая емес деген. Бұл екеміз. Жоқ, негізі. Тұрсын ұрсық боламыз. Жалпы достықты олай жұмыспен араластыру менің ойымша дұрыс емес сияқты. Ақша бар жерде бәрібір де ұрыс-керіс болады кейінде. Сол себепті мен жалпы өзім достармен ондай бизнес болсын, кәсіп болсын, жалпы осында жұмыс болсын, ондайға араластырғым келмейді дейсің ғой. Бізде тыңдарман желіде бар, бүгінгі тақырыпқа байланысты өгей атана жылулық бере ала ма деген тақырыпты қозғап отырмыз. Тыңдарман Маңғыстау облысынан болу керек, хабарласты. Сәлематсыз ба? Қайырлы күн, тыңдап отырмыз. Айтайын деп едім. Жаңағы біреудің баласына біреу әке бола ма деген сұрақ айттыңыздар ғой. Иә. Мен соған өте толық қосыламын. Себебі қазіргі ер адамдар біреудің баласын даже өзінің қамқорлығын алудан өте қорқады деп ойлаймын. Жауапкершілік қой жаңағы былай айналып келген кезде. Себебі мен өзім бірінші жолдасымнан ажырасқанмын да, бірінші жолдасымнан амал жоқ деп тұрмысқа шықтым. Менің баламды бірақ қабылдаса екен деп ойлаймын да, бірақ әке шешем бермейді да. Бірақ бірге тәп-тәтті отбасы сүргенді қалаймыз. Сіздің ойыңызша ол сіздің жарыңыз ол кісіні қабылдай алады ғой балаңызды, иә? Бірақ не қылады, сонда да мен өзім кішкене реніш болады да, ана балдарыма ұрсыватыр, мынаған неге не қылмайды деген реніш болады ғой. Болады ғой, болады әрине. Қанша дегенімен. Әлде әйел адам даналығы керек па бұл жерде кішкене? Негізі әйел адам төзімді, жаңа ер адам әйелді бақытты қылса бала шағасында бақытты қылады деп. Сонда бақытты отбасы болады. Анау ана байыңнан туып келдің керек емес деген сөз ол мүлдем жақсы емес. Дұрыс айтасыз. Бір баланы осы мысалы тумаған жесірлер де болады ғой, біреудің баласын алып туады. Иә, сондай болып мәпелеп өссе екен деп, сонда толық отбасы болады деп ойлаймын. Сосын мен бір қояр деген сұрағым бар еді, Жансая мен Абзал. Осы негізі болған, осы жағдай негізі. Осы жағдай негізі болған. Мен қалауымда Жансая айтам деп та содан кейін. Негізі осы мәселе болған, мен бір рет жобаға
мен бір рет жобаға шығып, осы мәселе көтерілген кезде айтқан болатын. Я, бұл мәселе мен өмірімде де бір орын алады, өткені мен өмірімде де сыртта менің бір бауырым бар деп айтып қалған болатынмын. Ол кезде бәрі абзалға жабылып кетті да, мен сол себепті кішкене абзалды бір қолдайыншы дедім да, мен өзімде өз ойымды айттым. Мысалы, абзалдың мәселесін алатын болсақ, мен сыртта да бір бауырым бар деп айтып қалған кезде, оны қарындасым бар деп айтқанмын. Иә, оны халық кішкене басқаша түсініп қалды да, сонымен ойлады. Ай, осы жансая абзалдың негізі қарындасау деп, қастарынан шықпайды деген. Негізі, жоқ, негізі олай емес. Иә. Абзал екеуміз ешқандай туыс емес. Құдайға шүкір деп айтасыз. Доспыз. Біраз қорлық көрген сияқтысың ғой сен. Абзал. Солай сөйлеп отыр. Мен біраз қорлық көргендей айтып отырмын. Еще доспын дейді. Жоқ, өте жақсы қыз жансая, бірақ ешқандай қарындасым емес, шынымен досым менің. Кәдімгі мен түнгі 3-те звондап, бетіп сырым бар еді, айта алмай қиналып отыр едім деп айта алатын достарымның бірі жансая негізі. Тыңдарман шығарып салайық. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Тілескенше күн жақсы болсын. Тыңдарман аты жөнін айтқысы келген жоқ. Енді осы құпия ретінде мен эфирге қоссаңыз деп өтініш білдірген. Неке эфирге қостық. Айтпақшы, бізде алдағы уақытта тағы легкий, оңай олжа, оңай ақша деп аталатын ойын болады. Ойынның шарты өте қарапайым. Хабарласқан тыңдарманға 3 әннің үзіндісін қоямыз. Сол әннің біреуі осы сағаттың барысында шырқалды. Яғни сағатты 4 пен 5-тің аралығында тапқан болса тыңдарман, онда аталғандай 5000 теңгелік 5000 теңге қысқасы қанжығасына байлап береміз. Бола ма? 30 литр бензин. Жақсы. Негізі көп сөйледі бізді сондай деп, иә? Маған жазды ғой. Бізде жаза екеуміз де. Ойшым, екеуміз жұп та болдық, қарындасы да болдық, дос та болдық, туысқан. Ойшым, істемеген істеп біз ғой екеуміз. Негізі мен бір жылап осы мәселені айттым, мысалы әртескен кезде, сол кезде шынымен солай көрініп қалды. Мен кейін үйге барып өзім эфирде қарадым, шынымен солай көрініп қалған екен. Как будто шынымен мен сен бір қарындасым сияқты, өгей сырттан жүрген, сен мен ағам сияқты, бәрі солай ойлаған екен шынымен. Маған одан кейін біраз хаттар да келді, шыныңызды айтыңызшы, абзал осы сіздің ағаңыз болып келе ма деп, айтамын деп едіңіз, әлі айтқан жоқсыз деп, әлі күтіп жүр екен ғой. Сал ғой, әлі бітпеген, звондап тұрып сұрап жатқанына қарағанда. Иә, жоқ, доспыз, иә, шүкір. Иә. Жаңа тақырып не болды сонымен? Не айтатын болдың сонымен? Өгей әкемен. Өгей атана жылылық бере ала ма деген тақырып бойынша. Жоқ, енді айтып жатырмыз осы бағана, бәрі бір мәселеге тоқталады. Жылылық бере алмайды әрине, бірақ жақсы тәрбие, дәл бір туған әкесі ретінде жылу бере алмаса да, жылылық береді деп ойлаймын, бірақ енді әрине туған әкесіндей болмайды. Әлбетте туған әкесіндей болмайды, бірақ болуы да мүмкін. Болуы да мүмкін ар жағында. Көптің бірі емес енді ол. Көптің бірі емес. Баланың да жаңағы әкесіне болмаса, анасына деген қарым қатынасы жақсы болса, ананы шын жүрегімен жақсы көріп тұрса, мен ойымша кез келген еркек, жалпы кез келген адам сезеді ғой жылылықты, кімнің жақсы көріп тұрғанын, кімнің расымен де арғы жағындағы энергиясы қандай дегендей. Сол себепті баладан да бар сияқты, мен ойымша, қабылдауына. Бала да сондай бір жылылық танытатын болса, неге мысалы өзіңе бауырыңа бас-басқа, иә? Мен ойлаймын, ол бала жылылық таныту үшін оны ес білмей тұрып қабылдаған дұрыс деп ойлаймын. Ес білмей тұрып, жаңағыдай жасқа толмай жатып, мысалы неше түрлі жағдайлар болады ғой мысалға. Сол себепті егер де бір 3-4 жасқа толам дегенше бала әлі есін білмей тұрады ғой. Сол кезде егер де өгей әкесі өзінің кәдімгі мен балам деп сүйтетін болса, бала сіңіп кетуі мүмкін. Иә, бала кезден. Иә, бала кезде. Ал егер уже есін біліп мектепке барғаннан кейін не істеуі енді қабылдау қиын. Осы уақыт сияқты, өйткені саған 13-тен кейін баладан переходной возраст болады, өзі үлкен жігітпін деп сезінеді, жаңа жерде анасын қорғауға тырысады. Басқа тек біз анаға ғана тіреліп отырмыз ғой, анау жаңағы жігіттерге де байланысты ғой. Ең қиыны сол кішкене балағат жасына толғаннан кейінгі уақыт аралығы сияқты менің ойымша. Қалған енді кішкентайды тәрбиелеп алуға болады ғой. Иә, әрине. Негізі, иә, дұрыс. Жаңа бір сұрақ қойдыңыз ғой, көп қорлық көргенсің ау деп, не жансаядан айтқым келіп отыр. Айтқым келіп отыр соны. Қандай қорлық көргенді айтайыншы. Естінші менде бір рет екеуміз эфирден шықтық, сағат 3-те шығатын еді эфирден шықтық,
Сонымен қарымыз ашып тұр, жүр, барып, донер жіктедік. Жарайды. Есіңде ма? Жаңбыр құйып тұр далада. Сіздер донер жеп отырсыңдар, мына қалауың балалар ғой деп танқумен ма? Болады андай, болады иә. Донер тығылып жейсіңдер ма? Жансаяны таниды бәрі. Жансая апай. Сонымен айтып. Иә, сіз донер жеуге бардық, далада жаңбыр құйып тұр. Сонымен айттық та, не істейміз, ішке кіріп жейміз бе, әлде сыртқа өзімізбен ала саламыз деп. Жансая ала салайық деді, жарайды деп. Сон бұл өзінше королева же. Я буду сидеть в машине. Енді слишком енді деп пе. Я буду сидеть в машине, сам сходи. Мен жарайды деп барып, екі донер алып келдім, жаңбыр құйып тұр. Бұл машинаның есіктерін жауаған ішінен ашпайды. Мен машинаны айналып былай жүрмін, былай. Аш, өтінішім жоқ. Еще отыра, іздеп атады, камераға түсіріп. Мен ана жерде сумма кәдімгі. Еще қатты жауып тұрды ғой сіне ма? Бұл күліп отыр, главный камера. Айттым, бопты, я тебе еще напомню, припомню. Вот содан кейін араласпай кеткен жоқ. Жоқ, сен бірге бар, донер жеп, қарап отырмадың ба? Асқа, әдемілеп, ауызын түсірдіп. Солай істе керек пе? Негізі, қалауымның редакциясына риза болам да? Екі. Білет та, кіммен кімді шақыру керек кені? Екеміз оғанды. Екеміз оғанды айтам да бүгін. Шын менде. Бізге хабарласып айтатқан кезде, Абзалмен боласын деген, айтуатырмыз ой екемізді. Ден дұрыс біреу таппандыр ма деп. Екемізге де сол да? Мен айтам, маған Жансая мен боласың деп айтып тұрсың, мен айтам, жен дұрыс жоқ екен. Жансая да сөйтіп айттым дей ма? Не істеп үшін жалпысын кез? Достар сөйтіп қалжындап. Сен не, тебе өрмей отырсың мен? Сен тебе отырмын, мен байқама тикет отырған ерім. Не де. Сөйтіп, не қылдың сен? Қазір енді не ма? Тек немен жүрсің ба? Мен білетін жұмыспен және әнмен е? Екеуімен е? Тек солар. Әнмен болғанда әннің өзінде қазір кішкене қойып тұрмын. Байқадым. Жансая өте сауатты әншілердің бірі, мен білетін. Мереке қайда десем? Мереке қайда? Таныстырып кет. Мереке тыңдап отырған шығар мүмкін. Сәлем жолдап қояйық Мерекеге. Мереке қалауымды көрмейді точно. Точно көрмейді. Сен көреді деймін. Сен камераң. Мереке деген мен басында 15 жасында, я қателеспесем, 15 жасында. Кейде боласың не? Кішкентаймын я ол кезде, 15 жасында Диарт деген дуэтте өнер көрсеткен болатын. Марқұм Наби Аймұратовқа арнап үмітім мен әнін шығарған болатынбыз. Сол енді вообще супер әндер негізі по идее. Негізі жақсы ән болып шықты ғой, халықтың біраз жерге де тарады ол ән. Кейін 2 жылдай ма сол топта өнер көрсеттік, 1 жыл қателеспесем, 1,5 жылдай примерно. Сөйтіп топтан кеттім, сосын жеке әнші ретінде жұмыс жасадым ары қарай. Сонымен Диарт тобы да қазір жоқ екен. Жоқ бол? Иә, жоқ екен ол топта. Сенің топқа келгеніңе қарағанда кеткен кезге не? Қанша топа алмастырдың деш? Шынды айтсам, мен сол басында Диартта болдым, Диарттан шығып жекеде жүрдім, кейін жекеге қайттан топқа кірдім ғой. Қазір мен қайттан кеттім. Негізі жеке жүрген оңайырақ сол дұрыс екен негізі. Топта ақша бөліспейсің. Қанша дегенмен продюсер бар, қанша дегенмен қанша адам бар, сол себепті ол жақ қиындау болады. Рэп оқимыз қазір екеміз. Қой. Маған деңгенің атқасы. Ол шамист қоқмайық қайық де. Сағатымыз 16:36 көрсетеді. Қалаулы әңгіме эфирде жобасы және қонақта жүргізушілер деп айтайыншы. Абзал және Жансая. Жансая. Көңіл күйлер көтеріңкі. Бүгінгі тақырып кішкене ауырлау болғасын. Арасында енді ойланып қойып жатырмыз. Бірақ дегенмен де бізді қалаулым шоу әлеуметтік желісінен дәлірек айтқан YouTube каналынан тамашалауларыңызға болады. Сұрақ дәлірек айтқан тақырып өгей ата-ана жылулық бере ала ма деген тақырыптың шет жағасын қайырдық. Бірақ дегенмен де біздің бәріміздің үшеуіміздің де ойымыз бір жерден шығып отырған сияқты айналып келген кезде жылулық бере алмайды дедік. Бірақ ар жағында бірақ адамның парасаттылығы, имандылығы басым болса мүмкін. Үміт бар, жоқ емес. Бұндай дүние болмай қойсын енді дегенмен де бар дүние ғой біздің ортамызда, иә? Ол бар, оны жоққа шығара алмаймыз. Жоққа шығара алмаймыз, оны ойлау керек. Бірақ үміт барына барау бере алады ғой деген сияқты, бірақ сонда да сену қиындау да оған. Шынымен сену қиындау, ол ертең, білмеймін, өзім, мен шынымды айтайын, мысалға әкесіз өстім ғой мысалға ша, бірақ мен ешқашан өзімді бір өгей әкемен елестетіп көрмеппін. Елестете алмаймын да мен. Үйде басқа бір бөтен адам жүрген. Иә, үйде бір басқа бөтен адам жүрсе, мен ойлаймын, білмеймін, не істеп жүр деген сияқты, кім мынау деген сияқты ойлау болатын сияқты менде. Ол кезде жасың қанша деді сенің? Нөлде. Кішкентай. Иә, кішкентай кезімнен бастап қой, кішкентай кезімнен. Менде мысалға ой менде болмайтын емес, болатын. Примерно бір 16-17 жасыма дейін мынандай ой болатын. Мен анам тұрмысқа шыға ма, шықпай ма екен деген сияқты.
уже 18-ге толып, содан кейін мен түсіндім, да, мама тұрмысқа шықпайды, бәрібір де. Себебі осыған дейін шықпаған адам енді не үшін шығады деген ой ғой, мысалға. Содан кейін, а, жарайды дедім. Бірақ мен өзімді елестете алмаймын. Шын айтсам, менің мамам басқа бір кісіге тұрмысқа шығып, солмен бірге тұрып жатыр деген мен үшін ол. Бірақ сен қалайтын бе едің мысалы? Әкең болған елестететін бе едің мысалы? Мен былай ойлайтынмын. 18 жасымда, сондай 17 жасымда менде ойлар болған кезде, мен былай ойлайтын. Егер анам тұрмысқа шығам десе, мен бар деп айтам. Шын, тұрмысқа шық. Көр, себебі бүкіл өміріңді маған арнадың, енді сенде жеке өмірің болу керек, өзіңнің де деген сияқты. Барып тұрмысқа шық, бірақ мен бөлек тұрам. Сонда неге? Себебі мен үшін анамның жаңағыдай жылағанын, ренжіскенін қаламаймын да мен, себебі мен алшақтау болсам, мысалға аптасына бір мамамды бір рет келіп көріп кетіп, мысалға қасына бір күн қонып кетіп, мысалға дегендей болатын жағдайлар болса, мен келісем. А егер де ол жаңағы күйеу менімен бірге тұрам десе, мен үштігелі қарсы болатынмын да, жоқ деп. Себебі мен білемін да, мен үшін ертең ол жақта қырғын болмайды емес, болады, ұрыс болмайды емес, болады, сенің балаң үйтті, сенің балаң бүйтті деген әңгімелерді естіртпеу үшін мен анама айтқан болатынмын, тұрмысқа шық, сөз жоқ, бірақ мен бөлек тұрамын. Бұл енді ақыл тоқтатқаннан кейін болған ой ғой, оған дейін елестете алмадым деген жоқ тұр ғой. Сондай нәрселер болды да менің ойымда. Бізді YouTube каналынан тамашалауды ұмытпаңыздар, қысқа ғана жарнамалық үзіліс, содан кейін жалғастырамыз. Рэпті оқыш. Пожалуйста, рэпті оқыш. Давай, мен бастайын. Маған дейінгінің бәрі қате деп бастайын. Оқса енді. Оқса енді. Мен мысалы естіген жоқпын, шын айтайын. Сен рэп айтқаның ба? Давай бастап берем. Давай бастап. Өткенде ана академияда өнер көрсеткен кезде көргем. Рэп оқыдым ғой деймін сол кезде. Қай кезде? Қыздармен ән айттым ғой, есіңде ме? Сіз сол кезде болдыңыз ба? Мен жүргіздім ғой сол проектті. Жүргеновта болған. Жүргеновтің жаңағы ашылуы ма, немене болды өзі? Бірнәрсе болды ғой. А, Даниярмен. Сіз жүргіздіңіз ғой Даниярмен, айтпақшы. Я, мен есіме енді түсіп отыр ғой. Сәлем деп бар, мамандасай. Есте сол екенсің ғой, бағанадан бері есіме түсіре ма, өтірік кім екен десең. Жоқ, мен Ғабитаны бұрыннан танимын ғой негізінде. Біраз болған көріспегенімізге негізі. Сол кезде я есіме түсіп жатыр. Я, мен топпен. Ал айтыңдар енді. Ал, баста, рэпті баста. Сен айтасың. Мен оқи алмаймын ғой рэпті, давай. Еттік. Ал, баста. Давай. Қалай еді? Маған дейінгінің бәрі қате. Түсе алмаймын, қорықпай кел бері. Сен оқып жатсың ба? Сен екінші дауысты оқуың керек. Жоқ, негізі бірінші басылатын сөздерін айтып қойды да. Иә, мен негізі бүйтіп бастап беретінмін. Ойша, жаңағы жеріне дейін ары қарай жаңа сай өзі алып беретін. Ары қарай ағылан деген досыңыздар айтады ғой, жоқ енді. Давай, кеттік. Бастаймыз ба? Ал, давай, бастау. Маған дейінгінің бәрі қате. Тістеп алмаймын, қорықпай кел бері. Нәзік қылмыстан шектеп, сенің білімінен әлсіз жерін. Ерік беріп, ерінді тістеп, тек ертіп, қана қылма ыстық лебімен ескертіп, саған айтып, байқа, жүрек айтып, бағынбайды маған айтшы, сен де балақайдың деген сөз, да? Ағылан айтатын. Иә, жоқ, сосын ағылан бүйтетін. Балақайдың, салақайдың. Вот осындай рэптер бар. Мен отырып алып. Өздерің араларыңдағы былай айтқанда приколдарың ғой. Иә, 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 өзіміз бір свояк. Андай, сосын не бар еді? Дыбыс қатаң 60%. Өзі менің фанатым өзі. Иә, сондай ма? Иә, өзі менің фанатым. Шынымен бүйтетін. Жансаяның рэп оқығаным бар ғой, жаңа көрдім ғой. Жаңа менімен бірге өйстіп-өйстіп, әзілеп, сөйтіп-сөйтіп, рэптерді оқып жүретін. Сол кездері үйге барып, түнде жатып алып, ерін ұйқым келмей жатады ғой. Сол кезде YouTube-тан көріп жататын не бар, топтарын кәдімгі қарап. Сол кезде ойлаймын да, действительно мен не үшін көретінмін, себебі бізде Қазақстанда шынымен талантты рэпер қыздар аз. Ол рас. Қалаулымға дейін дейсің ба? Жоқ, қалаулымнан жүрген кезімізде қалаулымда таныстық қой біз оны. Иә, сол кезде. Сен үйге барғанда жаңағы түнде жататын кезде YouTube-тен қарап жататын. Иә, себебі бір рет рэп оққанын көрдім де, шотта подозрительно. Шотта подозрительно. Жоқ, просто тобында бір қыз ұнатты ма, жансай үшін көреді дейсіздер. Ой, енді басқа. Жоқ, шынымен де қарайтынмын да, себебі бізде шынымен бұндай талантты рэп оқитын қыздар жоқ, жоқтың қасы. Мынау қазіргі таңда мысалы Қазақстанда кімді мен айта аламын действительно рэп оқи алады деп қыздардан, ол Назима по любому міндетті түрде. Ол сен қайда жүр, Блэк Старда жүр қазір мысалы. Содан кейін жансая. Жансаяға бір псевдоним табу керек та. Шренс па болды болды. Сондай нәрсе осы қызға ұнады. Дженс рэп деген сияқты. Дженс рэп деп па? Джей джей рэп. Иә. Негізі я топта жүрген кезде қызығатынмын, шынымды айтсам. Рэпқа көп сондай өзім оқып, өзім бірдеңкелерді ойластырып,
Бірақ қазір шыны керек айтып отырмын ғой, кішкене өнерден де бір алшықтап жатқан сияқтымын ба, бір түрлі сияқты. Ақырын тойға дайындала береді сияқты. Сондай болады ма сияқты, қыз есейді, мен байқап отырмын, иә. Иә, кішкене енді көзқарасты өзгеріп жатыр ма. Бірақ өнерді әрине тастамаймын, тастағым келмейді. Жеке әнші ретінде бұрынғыдай қазақи әндерімді шығарып. Күйеуін қызғанып жүрмей ғой. Жансая қазақи. Мен қазақи әндер, мен бұрыннан әндерім абзал қазақи болған. Иә, жаңа 60% деген сияқтылар ма? Жоқ, мен сен мен басқа әндер тыңдамаған. Ғабит аға мысалы тыңдаған, иә. Қазақша керемет әндер айтатын бұрын. Керемет әндер айтатын. Бұрын дегенде қазір білмеймін. Иә. Өнерді де қатар алып жүргім келеді, бірақ болашақ жарым қалай қарай деген деген ойда десе, мазалайды. Я. Жоқ десе тоқтайсың ғой енді. Жоқ десе әрине тоқтайсың. Тоқтайсың. Алып жүре алмайсың. Молодец. Молодец. Оны басынан шешіп алу керек болады, сосын. Басынан шешіп алу керек дұрыс. Абзал. Негізі жоқ, шын нүктесін қояйықшы қазір, айтайықшы. Нүктесін қойып қойған. Иә, Жансая менің досым. Иә. Абзал менің досым. Иә, Жансаяның талғамы басқа, менің талғамы басқа. Екеуміз ешқандай ағалы қарындас емеспіз. Иә. Бізде соны обязательно ағалы қарындас емеспіз. Иә, ағалы қарындас емеспіз. Достықтың арты махаббатқа ұласып кеткен оқиғалар көп деп қоясың ғой. Жоқ, негізі ондай оқалар өте көп қой. Бірақ мен өз басыма келетін болсам, мысалы, менде ондай болмаған. Менде болған. Енді ол сен, значит сен әрі құрдатын. Жоқ, бұрасам, мынандай жағдай болған менің басында. Біраз уақыт бойы дос болып жүріп бір қызбен. Содан кейін арты жаңағыдай махаббатқа ұласты, үйтті бүйтті, оны сен айтып та берген шығармын баяғыда кезінде. Иә, сонымен болмады. Соңында не досың жоқ, не махаббатың жоқ, түк қалмады. Сол себепті сол кезде мен өз өзіме айтқан болатынмын, егер де мен қызбен дос болатын болсам, артын өліп кетсем де мен махаббатқа ұластырмаймын деп. Сондай өз өзіме сөзімді, уәдемді берген болатынмын да. Көшеде бәлкім, может, шынымен көшеде қалауымда дос болып кетпей, егер көшеде бір жерде жансаймен танысатын болсам, мен егер де шынымен өте әдемі қыз, кәдімгі үйленуге тұрарлық қыз да, мысалы, может, басқаша ой болар ма еді менде жансаяға деген. Бірақ досым болғаннан кейін басынан бірден уже екеумізде дос шлагбаум тұр, болды, сондай болып кетті екеумізде. Иә, тек қана дос. Ай, білмеймін, бір көшеде де жақындамас па едім деп қой. Сен сене бермеші, сен маған не тисе бермесең, мен сен теппеймін сосын. Міне, өз екеуміздің әңгіме өмірі осы. Бір андай достар болады ғой, отырып алып, серьезно, да, как у тебя на личном, блин, у меня плохо, у тебя да тоже. Жоқ, ондай бізде екеумізде осы басталғаннан бас жаңа амандас. Иә, сол дұрыс қой. Жаңа көріп тұрып амандаспай өтіп кетті мысалы. Жансаядан мәмдермейді өтірік білмегендей қарап. Қызық негізі. Бізде қазір айтпақшы оңай олжа деп аталатын ойын болады, қымбатты көрермендер. Қатысам десеңіздер 2-501-101 тікелей эфирдегі байланыс нөміріміз. Сағаттың басынан тыңдап отырған боларсыздар. Үш ән қойылады, сол үш әннің біреуі, қысқасы, біреуі осы сағатта шырқалған. Соны тапқан тыңдарман бізден 5000 теңге ұтып алады. Ол бағанағы рэп. Мен ұмытып қалдым, бір екен қандай. Рэп па? Иә. Солай, басқан жаңалық. Жаңалық жоқ, басқа. Жүрсің. Жүрміз, жұмыс, басқа ештеңке емес, жұмыс ойлап. Дұрыс. Екеуміз бірді отырып көріспейтініміз қыз осы. Бір кесең болады ғой, қалайсың деп звондап. Мен бару керек пе саған? Немесе бір рет есің де ма? Сенің үйіңе барып жұмыртқа жейміз деп. Ойбай, сол әңгіме біраз қалған болатынбыз. Сол әңгіме. Негізі қайда жүрсек те халықтың алдына екеуміз екен ғой, қасаққа кіріп кете бер. Негізі қайда жүрсек те қасаққа кіретін жансай екеуміз ғой қазір ше. Екеумізде не болса, жай бір жаққа барып тамақ ішетін болсақ та екеуі бірге жүр, болды. Бір рет мынандай қызық болған, Ағлан екеуміз ғой бізде, иә? Иә, Ағлан бар қасымызда. Ағлан бар жанымызда. Ағлан екеуміз келе жаттық та, машина бұзылып қалды бізде. Машина бұзылып қалды, сонымен кетерге шай. Қазір. Жеңіл ақша ойыны басталды, таяқ жерге тасталды. Ойының шарты өте қарапайым. Дәл қазір бізге хабарласқан тыңдарманды желіге қосамыз және үш әннің үзіндісін тыңдатамыз. Сол әннің біреуі осы сағаттың басында шырқалды, барысында, дәлірек айтқанда 4 пен 5-тің аралығында. Тыңдарманның есімі Қолғанат,
қарсылайық. Қолғанат сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сіз кеше звондадыңыз ба Қолғанат, иә? А, Қолғанат кеше хабарласты ма? Кешке хабарласты. Кешке деген қалай кетті, кеше. Кешке саған хабарласты. Сізге хабарласты ма, әлде эфирге хабарласты ма? Эфирге. Кел солайық. Қолғанат, бәрі дұрыс па сізде? Иә. Көңіл күй жақсы ғой? Жақсы. Кеше қандай ойынға қатыстыңыз? Ау? Кеше қандай? Кеше пікір айттыңыз ба? Бүгін енді 5000 теңге ұтып алған мүмкіндік бар сізде. Қолғанат, ойының шарты түсінікті ғой сізге. Үш әннен үзінді қоямыз, соның біреуі осы сағатта шырқалды. Дайынсыз ба? Иә. Дайынсыз ба? Иә. Ендеше үшке дейін санайық. Бір, екі, үш. Бағдат Самединова. Жеңіс Сейдолла. Екінші әніміз. Жанар Дұғалова. Асықпаңыз, ойланыңыз. Алло. Қолғанат, сізге 30 секунд уақыт беріледі. Жақсылап ойланып алыңыз. Екі. Жақсылап ойланыңыз. Отыр екі. Қолғанат, сізде 20 секунд уақыт бар, сол себепті қателессеңіз түзеуіңізге мүмкіндік бар. Әлде осыған тоқтайсыз ба? Екінші жеңіс Сейдолла деп ойлайсыз, иә? Иә. Мүмкін Жанар Дұғалова шығар. Мүмкін Бағдат Самединова. Мүмкін. Сонымен? Мүмкін жасай жәдігер. Иә, бүгін біздің рэп. Жауабыңыз? Екі. Екі деп ойлайсыз, иә? Қабылдаймыз. Әрине, бұл қошемет сізге арналады. Құттықтаймыз сізді. Ал Қолғанат, қолыңызды алып қояйық. Шын жүректен сізге 5000 теңге мінекей қолыңызға табыстаймыз. Бізді шайға шақыруды ұмытпаңыз, Қолғанат, жарай ма? Абзалға кешке хабарласыңыз. Телефон тұтқасын қоймаңыз, Қолғанат. Сыйлығыңызды қай жерден қалай алып кетуге болатынын айтып беремін. Қымбат достар, бұл қалаулы әңгіме бағдарламасы. Желден алыстамаймыз. Алда сағатымыздың барысында тағы да біраз қызықтар болады. Ой, құдай, сөйтіп? Қолғанат. Сөйтіп білесің ба сен маған не жұмыртқа ауырып бермеш күн больницаға жатқанымды? Ой, қойшы енді, өтірік үш төрт күн еді, иә? Төрт күн болатын. Ладно. Брат. Сөйтіп жеке өмір не болады сенің? Жеке өмір тишина, брат. Қойшы. Иә, жеке өмір пока молчим. Балаусаны көрсе бі деп қоямын. Ой, сен де балаусаға енді. Жоқ, уже. Иә, неде, как там называется? Балауса айтты. Саған жақынырақ сөйлесін деп отыр. Саған жақынырақ сөйлесін. А, маған. Не, балаусаға хабарласып жүріп, хабарласпай кетіпсің дегенде, хабарласып жүрдім. Шынымен бір ойым болған. Мүлі екеуміз жастымыз бір-бірімізге. Мен ойлаймын, менің талғамымдағыдай қаланың қызы. Иә. Иә, деп. Нағыз тұрмысқа шығуға дайын қыз балауса шынымен. Мен былай балаусаны бірінші рет көрген кезімде бі қайдан көрдің бірінші рет болсаң? Жобада емес? Жоқ, сержан. Жоқ, жобада көрдім бірінші рет мен. Жобада көрдім де мен бүйтіп өлетін, қазақи киімге ойнаймын. Сен тиіскен едің? Иә, мен тиіскен болатынмын, иә. Сонымен содан кейін неден көрдім? Бутя мен сержаннан көрдім. Содан кейін... Ашылуда. Иә, қайда көрдім екен? Сен мен сұрадық қой әңгіме айтып екеуміз. Қайда көрдім деп ойладым да, сонымен кетіп қалдым. Сонымен бір күні... Мен открытиемді де көрдің ғой, шығуда да көрдің. Иә, мен сол кезде көрдім. Бірақ андай да, әр көрген сайын бір басқа қызды көрген сияқты бола бердім. Постоянно, где я ее видел? Білесің ғой, менде анау екеуміз, например, көшеде кетіп бара жатқан нағыз қайдан көрдім деген ой болады ғой менде. Иә. Сондай болды, бірақ соған кейін особо не қан жоқпын. Сөйтіп біраз уақыттан кейін сенің инстаграмыңнан көрдім. Сенің инстаграмынан көрдім де кірдім де, тактика, подписчица, не подписчица деген әңгіме ғой. Бүкіл суретіне лайк басып шықтым да, телефон қойып қойдым да, 15 минут күттім дейді. 15 минут күттім, жоқ, 20 минуттан кейін подписаться етті. Обратно. И мен де подписаться еттім. Сонымен жай-жай сөйлесіп жүргенбіз. Иә, номерін сұрадым, номеріңді берші деп. Сонымен берді, екеуміз WhatsApp-пен сөйлестік, бір екі рет хабарласып, звондасып сөйтіп жүрдік. Кездеспедіңдер ме? Кездеспедіңдер болғанда бір кездесу керек кезде оның қолы тимеді, кей кезде менің қолым тимеді. В общем, сәт түспей жүрді никак. Мен жолға алмай қалдым. Жолға алмай қалдық, содан сен келдің құрттың бәрін. Енді қайдан мен құрттым? Иә. Оны айту бойынша басқаша да, сен айту бойынша басқаша. Иә, мына жақта. Мына жақта кішкене жұмыспен. Иә, мына жақта. Жоқ, жансая не...
не өзі болмайды, не басқаға бермейді деген. Ойбай! Сені ма? Иә. Жоқ, бұл екен, да? Мен айтып берген, қай басқаша сөйлесіп, мен айтып берген, сен қоя тұр, иә. Сен айтуың басқаша, да? Бұл менің құрбыммен сөйлесіп жүр екен. Мен жақын құрбым бар. Өзім қасымда, күнделікті балауса есім, балауса деген. Көріп отыр ол сені. Иә, балауса сәлем. Балауса сәлем. Балауса мен сөйлесіп жүр екен, абзал естідім. Сен оның жаман екенін айттың ғой. Обязательно ғой. Абзал жамандадың ба? Жоқ, обязательно ғой. Құрбың жаман екенін абзалға айттың ғой. Жоқ. Жоқ, мен кішкене шиеленістірдім. Мен сізге айтып берейін деп отырмын. Жоқ, мені жамандады бұл, точно. Жоқ, былай да, сөйлесіп жүрмін дейді абзалмен, дейді маған айтады. Қойшы, иә, абзал мен сенің досың еді ғой деп, иә деп, біз сөйлесіп жүрміз деп. Сосын кездесуіміз керек, кездеспей жатырмыз. Сосын мен ойладым, ай, абзал қайда, абзал кездесуге шақыру деп. Сөйтіп жүргенде қанша? Бір ай өтті, кездеспеді, бір жарым ай өтті, кездеспеді. Енді ол саған байланысты ғой, сен ғой кездесуге шақырдың ба? Жоқ, мен кездесуге шақырмадым емес, шақырдым. Сен Москвада жүрдің ол кезде. Менің дәлема да сен бұл жерде. Сен Москвада. Мен қатысым точно жоқ енді. Жоқ, сен Москвада жүрген кезінде екеуміз звондасып сөйлескен кезде кездесейік деп ойлар болған, кездесуге шақырып кәдімгідей андай жай бұрындағыдай емін еркін емес, кәдімгі сөйлесіп отырып сондай кездесуге шақырғым келген. Содан кейін екі күннен кейін Москвадан сен келдің, құрттың ғой бәрін. Бәрібір мен құртты болады екенмін ғой, иә, сол себепті үндемей ақ қояйын. Достардың әңгімесі осылай жалғасады негізі. Сағат қорытындылайық, тақырып қорытындылаймыз. Он алты елу төрт Алматы мен Нұрсұлтан уақыты. Ассалаумағалейкум, жаңадан қосылған тыңдарман. Енді сағатымызды қорытындылайық. Сағатты қорытындылағанда тақырыпты қорытындылайық. Өгей атана жылулық бере ала ма деген тақырыпты бүгін мүмкіндігінше сағаттың барысында қозғадық, өзіміздің ойымызды айттық дегендей. Енді бір ауыз қорытындылайық та одан кейін келесі сағатқа ауысатын боламыз. Мен біріншіден абзалдың анасына шын ықыласыменен алғыс айтқым келеді. Неге десеңіз, өзінің балалық бір бақытты сәтін деп айтайыншы, өзінің баласының бақытын арнаған анаға шынында да қошемет ұру керек сияқты. Бірақ кейін 18 жасында мінекей абзалда ер жетіп жан жағын танығаннан кейін бір дұрыс шешім қабылдады. Енді дегенмен әртүрлі жағдай көп. Сіздердің ойларыңызды естіп қорытындылайық осы сағатты. Негізі білмеймін, менің айтарым өгей әке, өгей ана бәрібір де ондай ата анасы бергенде жылулықты бере алмайды, менің ойымша. Және де бұл пікірімнен еш бас тартпаймын. Сен не ойлайсың? Жоқ, енді менде әрине осы ойға да қосыламын. Бірақ бағана айтып жатырмыз ғой, бәрібір де үміт бар деп. Қазіргі таңда ажырасып жатқан жандар көп, ондай бұл мәселе өзекті мәселе. Сол себепті үміт бар. Өгей әке жақсы жылу таныса екен деген. Енді YouTube желісінде біраз тақырыпқа байланысты біраз жаңағы ойлар бөлісілген болатын, опрос деп аталады ғой, айтамыз ғой. Соның бір 76% жылулық бере алмайды деген шешімге келген екен. Қалғанын 24% былай айтқан кезде жылулық бере алады деген өзінің позициясын жеткізеді. Қалайда әр адамның өз пікірі өзіне. Осы сағатты қорытындыладық. Келесі сағатта тағы да жаңа тақырып болады, сол себепті алыстамаңыздар. Сонымен қатар келесі сағаттың еншісінде де бір ойым бар екен, ескертеміз. Өте бағалы құнды сыйлықтың егер атанам десеңіз, және абзал мен жансаяның сыңғырлаған даусын естейім десеңіз, сонда желден алыстамаймыз. Бітірдік па нені? Бірінші сағат. Иә. Бірінші сағат қорытындыладық. Келесі сағаттың еншісінде тағы бір тақырып бар. Басқа тақырып, ол тақырыпты енді қазір келесі сағатта айтамыз, алла бұйырса. Мен жаңа сенің анаңа байланысты айтып отырмын ғой. Шынымен де өзінің бір былай айтқан кезде жалындап тұрған жастық уақытын баласының бақытына арнау деген ол үлкен бір ерлік қой, негізі біле білген адам ба? Шынында да, сол себепті мүмкін сені анаң көріп отырған шығар. Жұмыста ол. Қойшысыда қалаулы әңгімен. Балам барма десем барып алды деп айтып жүрген қойдар. Неде? Жаңа жансаяға бір сұрақ қойшы мен. Сен мен балауса не дейтін? Негізі ой. Қай тақырып кетіп отырсың? Жоқ, негізі шынымен жансаяның маған құрбысы ұнаған. Ұнағанда қалай андай болады ғой. Кстати, сол тақырып жалмай қалды, иә. Иә. Жаңағы болады ғой мынандай бір. Осы қыз жақсы екен, бәлкім көремін ба дегендей ойлар болады ғой бір деген жігіттердің арасында. Вроде жаман қыз емес, получится, наверное, дегендей ойлар болды. Может, бірдеңе шығып қалар дегендей. Себебі екеуміз жастымыз бір-бірімізбен. Ол өте пысық қыз. Өте пысық. Иә, өте пысық қыз. Тұрмысқа дайын қыз. Иә, негізі пысықсың мысалы. Андай
андай қыздар болады, сондай қызды көре алдым да мен. Бір отбасын алып кете алатындай қыздар болады ғой. Вот сондай қызды көре алдым да. Я жамен кездесу керек болғатын біз негізі кездесе алмай кеттік. Бір рет сосын уже түнде звондадым мен. 12-де ма звондадым. Үйдің жаны ғой, енді жанымыз да тұрамыз бәріміз. Сөйтіп шығасың ба десем, мен енді ғана душтан шығып едім. Жатып ұйықтайын деп отырам. Ертерек звондамадым ба дедім. Мен босаған уақытым осы болып тұр енді дедім. Сөйтіп бір екі рет сөйлестік, содан кейін. Сонымен бұл андай не болып кетті уже. Не ол жазбай кетті, не мен жазбай кеттім. Саған байланысты да, бұл жерде бұл жерде сенің кінәң болып тұр да. Бұл жерде өзгелерді кінәлаудың қажеті жоқ негізі. Мысалға мен де. Мысалға мені. Кінә өзімнен болып тұр. При всем желании можно всего добиться. Конечно, конечно. Өзіңе байланысты болып тұр да. Егер сен соны қалағанда, сен осы істі жеткізетін едің. Жоқ, ол бірақ мына нәрсені біл. Сен мына нәрсені біл. Ол жерде екеуміз нүктесін қойып тастаған жоқпыз. Негізі. Бірақ жоқ болып кеттім мен жай ғана. Бірақ мен жоқ болып кеттім жай ғана, иә. Нүктесін қоймаған болатынбыз. Ол жақта түр-түр көп нүкте тұр, ол жақта леп белгісі нүкте тұрған жоқ негізі. Әлі де кеш емес негізі. Бүт бүгілімді ал қызы естіп отырса, әлі де кеш емес. Әлі басы алса, әлі кеш емес. Я тебе добьюсь. Я тебе добьюсь. Я тебе добьюсь. Я тебе күтем деп мен что-то не потерял. Так что, әлі де бір гүліңді алып барып, кездесуге шақыру әлі де кеш емес. Негізі. Сен біле, вроде былай сөйлесіп қойған кезде, бір-бірін жақсы түсінетін сияқты болдық. Ойымша. Енді күтеміз. Сен кедір келдірме енді. Мен кедірім келдірмеймін. Сен наоборот, сен менің досымсың. Мен сені мақтаймын. Жоқ, вот. Мен сені айтамын, пысық жігіт деймін. Заманауи жігіт. Пысық қыз. Иә. Күшті таңдаймын, дұрыс па? Иә. Хорошо таңдаймын. Алматыда сағат 17, қайырлы кеш. Рекламная пауза. Жоқ. Андай жансая жақтан мынандай нәрсе болу керек еді да негізі. Менің бұл досым, балаусаның құрбысы. Андай маған звондап бүйтіп, досым ау не қылдың, жоқ болып кеттің ғой. А, сонда мен жүрген бәрі мен араластыру керек деп көрдіңіз. Досым ау жоқ болып кеттің ғой. Не болдың, жарайды маған звондамай ақ қой, кім балауса не болатыр деген сияқты. Жоқ, дұрыс қой, сен енді досың бақытын ойлап отырсың, сен кішкене негізі құрбыңды байға бере алмай жүрсің. Жоқ, мен естідім, шет жағасын сөйлесіп жүрміз деген естідім да. Өзі айтты саған. Ары қарай араласып не қылғым келмейді, енді жақсы болып кетсін деп. Бірақ бір қарасам, сен айтпай қойдың мүлдем. Сосын келесеміз деп, білмеймін, хабарласып кетті, сонымен жолықпай сөйлеспейді кеттік деп айтты әйтеуір. Инстаграмда лайк басып қойғанбыз. Мен саған хабарласып, сен неге хабараспайсың деп, мен қалай айтамын саған? Жоқ, сұрасаң болады ғой. Интерес қолап. Абзал, сен қалай сұрамай қалдың? Мен Абзал болса, при всем желании маған айтып жатырмын ғой, сен бірдеңе қаласаң, сен оны соңынан жеткізесің да. Обязательно. Сен, значит, сен ол нәрсені мүлдем бір. Мүлдем емес, енді бір 70%-ға ғана бір қаладың да, бір 100%-ға емес та. 100%-ға мен жоқ. Мен 100%-ға қалау үшін ол қызбен, может, мен кездесу керек болған шығармын. Кездесу керек. Кет кешке. Иә, мен бір досымды алып шығайын, сен подружкаңды алып шық деген. Осы жерден шығып, балауса сенімен кездесуге барамын деп уәдесін беріп жатыр. Қой ей! Деп артына қайтадан қашып жатыр, қой ей деп. Жоқ, балауса, бүгін кешке не істейсің, соны айтшы маған, WhatsApp-қа жазшы, қазір күтіп отырмын. Ол кездестіруді мен араларыңа кірісіп кетейін да, жансая сені ұйымдастырып бер. Абзал тағы да мүмкіндік жазасын. Болмай жатса өз тормыз. Вот нағыз дос. Пәті сене, менен де. Вот міне. Ан жақтан просто балаусаға айтып, құрбысына. Құрбысы да емес, несі әпкен кеуіп көткен қызы ол саған. Кішкентайынан бірге өскен. Мысалға. Қымет шығар мүмкін, қиметім болып тұрсың ғой сен. Қызғанам ба? Кімді қызғанам, балаусаны ма Абзалды ма? Мәселе осында болып тұр ғой. Жоқ, мен балауса үшін де шынымен қуаныштым, сен үшін де қуанышты болар едім, егер қосылып жатсаңдар әрине. Енді ұйымдастырып берейін. Осы жерде сөз берейін. Демек, қыз баланың екі сөйлегені өлгені деп. Жаңа мақал, жаңа халық әңгіменің. Сол себепті сізге аманат, келесі бағдарламаларды біліп отырамыз. Қызды намыс өлтіреді деген бар сосын. Бұйырса келесі мүмкін балауса мен Абзал қонаққа келді. Бұл идеяны мен айттым. Шақырамын. Демек, мына жерде мынандай бір мынандай нәрсе болып тұр да мына жерде. Демек, балаусаға мен балаусада маған деген кішігірім бір симпатия болған ғой, значит, подругасына айтқан болса. Әрине. Дұрыс қой? Әрине. Вот я тормоз, да? Вот, өзі мойындап тұр ғой енді.
Вот я тормоз, а? Бұл тағырыпты жансая сен бассаң, яғни бұл балаусаның тапсырыста болуы мүмкін. Иә, негізі. Осы бағдарламаны айтық баш, типа сен. Иә. Негіз балауса маған айтқан еді ғой. Иә, ол да мүмкін. Жансая у нас хитрая. Технично тындыра салады бәрін. Енді ені қараңызшы, енді алып не жасты мен қайсақ қатырып жүрді. Жансая очень скромная. Жансая очень скромная, очень хорошая, очень красивая. Жігіттер. Жігіттер айтпай ақ қояйық құрсын. А, жігіт бар ма? А, просто. Ойлаған ғой, бақытты болып кеткенді мен де қалаймын да сенің. Бақыттымын, Аллаға шүкір. Молодец. Тыңдармандардың сұрағын көріп отырмын мен ішінде. Қазір сәлден қоямын, бұйырса. Бізге ма? Жансаяға тиесілі, Абзалға тиесілі тағы бір сұрақ бар екен. Қазір эфирге шығайық, жаңа сағат, жаңа тақырып. Сол тақырыптың шет жағасын қайырамыз да. Одан кейін жауап береміз. Окей? Окей. Кеттік па? Әне, ризамын сен мен дос болғаныма. Такая отмороженная. Дәл солай, эфирде қалаулы әңгіме сағатымыздың алғашқы минуттары. Және бізде бір сағаттың төңірегінде Абзал мен Жансая ортамызда. Өткен сағатты қорытындыладық, ерекше бір тақырып болды дегенде тақырыпты жаптық. Және жаңа сағатымыздың барысында жаңа тақырып болады. Жалпы сіздерге комфортты ма студияда? Иә, әрине. Кондиционер. Жоқ, бәрі жақсы. Тағы қандай мүмкіндіктер керек сіздерге? Шай, пай, ет деген сияқты. Менің қасыма бір әдемі собеседник болса. Әзіл, әрине. Жақсы, екінші сағаттың тақырыбы бала тәрбиесінде жыныстық сауаттандыру қажет пе деген осындай тақырыпты қозғап отырмыз. Үлкен тақырып. Үлкен тақырып. Өзекті тақырып. Өзекті тақырып, менің айтарым көп бұл тақырып бойынша, бірақ дегенмен сіздерді естігіміз келеді біз. Енді бала тәрбиесінде жыныстық сауаттандыру қажет пе? Қызың жол жыныске ол? Баста? Сенен баста. Сен біледі екен соңында айтам сол. Енді қазіргі таңда, қазіргі заманда жалпы мен ойымша қажет дүние сияқты. Кішкентайынан үйретіп, айтып, кішкентайынан емес, енді мектеп кезінен деп айтайыншы. Мектепте де ондай пәндерді өттік қой, өтпедік емес. Биология, 8-ші класс, 38-ші параграфта. Бірақ ол кезде енді кішкене күліп, бәріміз бір ұялып, сөйтетінбіз. Бірақ қазіргі заманда біраз деген жағдайлар болып жатыр, біраз деген жағдайлар бар. Қазіргі заманға қарай мен негізі сол мектеп кезінен осы нәрсені үйретіп. Жігіттер, қыздар, былай істейікші. Жыныстық сауаттандыру деген не ол? Мен түсінбеймін мысалы. Бұл Абзалдың тақырыбы деп маған өзі жүрсін. Шын айтамын, жігіттер, мен өз басым түсінбеймін ол. Не үшін керек екенін де түсінбеймін, шын айтайын. Мен так, былай жауап берейінші, негізі бұл менің тақырыбым. Жансаяның жаңа күлгенінен көрген шығарсыз премьерна. Мынандай ғой, жыныстық сауаттандыру деген ол әкенің ұлға, ананың қызға. Сол жыныстық қатынас жалпы сол тұрғыда үйретуі. Дұрыс тәрбие беру ма? Дұрыс тәрбие беру. Бағыт беру. Мысалға, ұлға, балам, осындай-осындай дүниеде, осындай-осындай жасама, итпе, битпе, себебі бала осындай дүниеден пайда болады, деген сияқты әкесі айтса, мысалға, ұлға, қызға, анасы солай түсіндіретін болса, мен ойлайым, осы жыныстық тәрбие деген осы шығар, менің ойымша. Енді мен қазір мына жақта кішкене андай болып отырмын да, қалай айтсам болады, мәдениеттілеу дейді ғой, бір сөзді айтсам, бір сөзді айтпа деген. Былай істейік, онда бұл эфирдің үлкен эфирді қоя тұрайық та, қазір бұл тақырыпты YouTube желісінде жалғастырайық, бола ма? Болады, әрине. Цензураға жол бермей отырмын да, просто? Дұрыс, ол маңызды, сен жақсы көретін әнші, білесің ғой? Айдана Меденова ма? Айдана. Мен жаңа сен дұрыс айтып отырсың негізіші, бірақ ойлашы дейін, адам атадан, хауанамыздан бастап, бұл тақырып егжей-тегжейлі баладан балаға үйретілмеген ғой. Негізі, походу дейді ғой. Өзі дейді ғой, айтпаса да қараң өрмей қоқ болсаң, ол автомат түрі табиғи дүние ол, дұрыс ол автомат түрде кететін дүние. Бірақ мен қазіргі, мүмкін қазір информация көп шығар, ақпарат көп болғаннан кейін, балалар көп нәрсені білетін болғаннан кейін ертерек баратын шығар ондайға. Бірақ дегенмен мен түсінбеймін ондай нәрсені. Үйрету деген бірден. Жоқ. Балаға қызды қырық үйден тыю деген дүние бар. Дұрыс па? Осыны үйрет бірінші. Тәрбиеге байланысты деп дұрыс қой. Бұл қазір мынандай
былайша алып қарайтын болсақ, сөздің ашығын айтқанда қазақи менталитетке салынып отырмыз ғой. Қазақи менталитет туралы әңгіме қозғалса, менің реакциямды жансая біледі. Негізі шынымен де ше. Заманауи жігіттердің бірі ғой. Иә. Қазақи менталитетке салынатын болсақ, неге соның бәрін халыққа естісінші деп қазір эфирде айтқым келген, неге ше? Бірақ қазір шет жағасын тұрдық қояйын. Қазақи менталитетке салынып жүре берсек, жүре береміз. Қазақи менталитет деген не? Жаңағыдай қысылат үйретуге. Мысалға, анасы барып, қызына барып, «Эй, сен анау жігітпен жүрсің, ертең мысалға екі қабат болып қалып жүрме, аяғың ауыр болып қалып жүрме» деп айта алмайды. Ұят болады. Ұят болады, шынымен. Ол мысалға, анау қызда да сондай понятие қалыптасып жатқан да, сен мама не айтып отырсыз деген сияқты мысалға ше. Сондай қалыптаспағанда оның арты не болатын, оны айтпағаннан кейін оның арты не болатын. Ал ойлайсың, абзал, осы уақытқа дейін енді біздің қыздарымызға, балаларымызға осы қазіргі уақытқа дейінгі уақыт аралығында ана менің ойымша қызына барып ондай тақырып айтқан емес. Айтқан емес, бірақ бар. Айтпаса да құдайға шүкір. Енді ол қазір неге өзгеріп кетті аяқ астынан қазақ қазір заманға байланысты деп ойлаймын, өйткені қазір біраз жағдайлар орын алып жатыр ғой. Енді жоқ, мынандай ғой, сол бізде әлі күнге дейін сол қазақи менталитет ұсталып тұр да. Иә, ұсталып тұр. Ұят болады мысалға, айтудың керек жоқ, өз уақытында біледі, түсінесіз ба, мен оған барып не деп айтамын деген әңгімелер ұсталып тұр да бізде ше. Соның арқасында сосын бала тастау ол өте көп нәрсе болып жатыр да. Неге? Себебі мына нәрсе да, қыз құдай сақтасын мысалға да, аяғы ауыр болып қалса, барады да баланы алдырып тастайды. Неге? Ұят болады. Біріншіден ата анамның алдында ұят болады, не бетіммен қараймын, ата анам ел жұртқа не бетіммен қарайды деген ой болады да, одан да мен баланы алдырып тастай салайын. Аборт мысалға, қойшы қазір өйтіп ойламайды. Ойлайды. Бұрын солай болған, қазір ойлаш, екі қабат болып жүре береді ғой. Жоқ, мысалға былтырғы жылдың өзінде 2000 жоқ, осы жылдың өзінде, бір жылдың ішінде, 2019 басталғалы бері 200-ге жуық қыз статистика бойынша кәдімгідей аборт жасады, мектепте аборт жасатып үлгерткен. Статистика бойынша. Бұл не деген сұмдық мысалға. Егер де сол нәрсені беретін болса, егер сол нәрсені ата-ана айтатын болса, осылай-осылай қызым, балам осындай-осындай деп түсіндіретін болса, егер де өзі бұл 200 болмас еді. Қазақи менталитетке салып жүре берді, қазақи тәрбиеге көндік. Соңы 200 қыз болып отыр да. Бір жағынан ойлаймын да, осы 200 қыз мысалы осындай істетті деп жатыр ғой, енді түсік істетті деп. Мен ойымша, бір жағынан осы қазақи менталитет деп жүрміз деп айтып отырмыз ғой. Еліктеулік те бар да, шетелге қазір орыс нелеріне біздің жастар еліктейді. Иә, соны айтып тұрмын, сол еліктеулік те бар, оның да кедергісі бар да негізі. Ол да бар, бірақ оның да кедергісі бар. Айту керек. Жоқ, дұрыс қой, қарашы, қазақи менталитет жоқ болғаннан кейін меніңше сондай дүниеге жол кетіп жатыр да. Дұрыс айтады жансая. Мысалы енді біздің арғы тарихыңа көз жүгіртетін болсаң, оған саған дәлел да, таза дәлел. Ол кезде осындай дүние болды ма? Болған жоқ. Атымен жоқ болған мұндай дүние. Міне бертін келе интернет қалай кірді, сондай содан кейін барып бұл дүние басталды. Қазақылық ол баяғыда қазақ болып қалған дүние ол. Мен бұл жерде мен сізбен келісемін деп айта алмаймын. Неге? Бұндай дүние болған жоқ деп те айта алмаймын. Мысалға мен сізге былай басқаша мысалмен түсіндіріп берейінші. Мысалға қыздеке деген сөз бар қазақта. Бұрыннан келе жатқан сөз ол. Мысалы баяғы атам заманнан келе жатқан сөз мысалға. Сол кездері қыздекелер болмаса бұл сөз қайдан шықты? Мысалға одан кейінгі тағы қандай сөз бар? Еркек шора дейді. Ол мысалға қыздардың жаңа еркек болуы, жаңа еркек сияқты жүруі деген әңгімелер ғой мысалға. Еркек шора мысалы ондай да болды. Біздің қазақтар айтады, ой, біздің атам заманда ондай болмаған, біздің кезімізде ондай болмаған. Жоқ, енді соны қиып отырған ғой, көрдің ба? Қиып отырғанда бел ортасынан. Қазір деген мүмкіндікте өзің білесің, өзің төресің, өзің патшасың. Мысалға жоқ, мысалға сол сондай сөздер егер де сондай адамдар болмаса, сол кезде сондай адамдар болмаса, бұл сөздер қайдан шығар еді? Мысалға сөздің ашығын айтқанда, сол себепті де мен ойлаймын, бұл жаңағыдай жаңағыдай біздің талқылап жатқан тақырыбымыз дағы болып жатқан жағдайлар, ол атам заманнан бар тақырып та. Жоқ, ол бар ғой, бірақ мәселе
жа айтып отырмыз ғой, қазақ халыққа келіп тіреледі деп тұрсың ғой. Қазақы мысалы тәрбие дұрыс емес дегеннің ар жағында бір дүние тұр да негізі, да? Ұят болады, басқа. Бірақ қазақты осы уақытқа дейін сақтап келген дүние сол емес пе? Жеті атаңның мысалы, жеті атаңның аспау, тағысындағы қырғы үйден қыз баласын тию деген сияқты тақырыптар, иә? Оның ар жағында үлкен бір жаңағы мына біздің тақырып отырған тақырыбымыздың төңірегінде үлкен әңгіме жатыр. Енді жаңа сенің айтып отырған ойыңның жаны бар, бірақ дегенмен де бізде мүмкін соны қиятын ер жігіттер жоқ шығар мүмкін. Кәдімгі бел ортасына тоқтататын, не қойыңдар, не істеп жатсың депші. Шешендер мысалы мықты ғой. Иә. Мысалы қыздарын қалай ұстайды? Мүмкін бізде сонда бір тектілік жоғалып бара жатқан шығар мүмкін. Жігіттерде бір жігіттік бір ішінде ер деген қасиет жоғалып бара жатқан шығар. Жоқ. Мысалға оған да келсем бір жағынан мынандай да жағдай бар да. Не істеп жатсың сен? Деп мысалы қызға барасың, не істеп жатсың? Неге сен өміріңді құртып жатсың өзіңнің? Иә, не үшін? Жүрші мен саған көмектесейін деп қыздың қолынан тартасың да, мысалы жүрші мен сені, например, шығарайын мысалы осы тақырыптан деп. Бірақ қыздың өзі бас тартады да, ты не вмешивайся в мою жизнь, это моя жизнь, что хочу, то и делаю дегенде. Жоқ, бар мысалға, иә. Түңілген қыздар айтады сияқты, мен өмірше ондайды. Өмірден түңілген қыздар айтады. Мысалға жаңа сіз айтып жатсыз, қазақи тәрбие, ауылдың тәрбиесі мысалға, иә. Қазір бізде қазақи тәрбие ол ауылда. Иә. Қазақи тәрбиенің нақышталған кәдімгі ол ауылда. Қалада қазақи тәрбие аз. Мысалы, оны шынымен қарау керек та. Ауылдың қыздарын көрмедім емес, мен көрдім. Мысалға, иә. Араласып та көрдім, жүріп те көрдім мысалға ауылдың қыздарымен. Бірақ оларда қалай? Мен көзім нақты жеткен нәрсе бәрі деп топырақ шашпаймын. Көбісі ауылда жүреді, оннан кейін шықпайды. Себебі тәрбие, ағасы бар, әкесі бар, жаңағыдай мамасы, оннан кейін шығармайды. Одан кейін барады да, олар тек тәрбиемен кәдімгі ана немен үйреніп қалады ғой енді жаңағыдай уақытпен жүріп мысалы деген сияқты. Тәртіп, қатаң тәртіп мысалға тәрбиемен. Бірақ қалаға келеді, оқуға түседі, 18-ге келеді, оқуға келді, все. Бұндайды көрмеген, қала дегеннің не екенін білмейді мысалға, соны кетті болды. Қазір ондай дүние жоқ сияқты ма? Көпшілік енді бәрі емес енді. Бәрі емес, бірақ бар. Бірақ бар. Жоқ, ол мен ондай қыздарды әлеуметтік желі деген білмеймін. Да, мен ондай қыздарды білемін шынымен. Менің басымнан да бір оқиға өткен болатын. Сол себепті мен нақты айта аламын да. Қазақи тәрбиенің кейбір тұстарына осындай келіспеймін. Қоғамға зиян деп ойлайсың. Иә. Егер де кішігірім ерік берсе, кішігірім ерік беріп, кәдімгі ашып түсіндіре алса, осындай деп түсіндіре алса, ол кезде басқаша болар ма еді. Түсінікті, давай тексерге шығайық. Иә. Айтып беремісіңдер десең. Баршаларыңызға қайырлы күн. Тақырыбымыз жалғасуда. Қалаулым шоу YouTube каналында бізді тікелей эфирден тамашалауларыңызға болады. Біз үшеуміз Абзал және Жансая, Ғабит Қаматай орталарыңызда. Тақырып бала тәрбиесінде жыныстық сауаттандыру қажет пе деген тақырып болған. Және осы тікелей эфирде біз YouTube желісінде біраз өзіміздің ойымызды жеткізудеміз. Абзал өз кезегінде өзінің ойын жеткізді. Жансая, сіз не дейсіз? Енді мен бағана айтып кеткендей, негізі мектеп кезінен оны айтқан дұрыс деп ойлаймын. Ол дұрыс бір жағынан. Бірақ бәрібіз әрине айтып жатырмыз ғой, бағанағы тәрбиеге байланысты, санасына байланысты. Сен оған қанша айтпа, ертең өскен күні ол бәрібір сен ата-анасын жасыруы да мүмкін дегендей. Тәрбиеге ол бәрібір де байланысты әрине. Бірақ мектеп кезінен оны айтып, түсіндіріп, бір дұрыс бағыт-бағдар беру қажет деп ойлаймын өз басым. Абзалдың ойын бір түйіндейтін болсам, мысалы біз Совет үкіметінің бір бодауында болдық қой біраз уақыт бойы. 70 жыл. Сол кезде мысалы бір темір тордың ішінде болдық та, қазір содан шығарып жүрген кезде бәріміз деп жүгіріп кеткен адам болып тұрып қой, былай айтқан кезде сенің ойыңша, иә. Содан кейін жаңағы қазақылық деп отырсың, басқасы деп отырсың, бәрі сол тежеулер кезіндегі ұят болады, тағысын тағы сол біздің жалпы болмысым, қазіргі болмысымызға үлкен бір әсерін тигізді деп отырсың. Мен дұрыс түсіндім ғой сені? Дұрыс түсіндіңіз, иә. Ол себебі шынымен де сондай дүние бар да, оны мойындау керек. Қазақи тәрбиені мен жоққа шығармаймын. Қазақи тәрбие керек.
қазақи тәрбие ол тектілік. Мысалға, текті жерден қыз алу, өзің текті болу, жаңағыдай жамандыққа үйретпейді. Мен ол жағын мойындаймын, мен ол жағын бар. Сонда не ұнамайды саған? Қабылдаймын. Менің қабылдамайтын жерім ұят болады. Осыны қабылдай алмаймын мен. Менталитет айтады, мен... жалпы ұят болады. Иә, ұят болады. Мысалға біздің қазақта мысалға, иә? Мынандай нәрсе бар да, ұят болады. Ой, анау не дейді, нанс десем. Анау көрші не дейді, анау көршінің үйіндегі ақтөс деген итін не деп үреді деген нәрселер болады да біздің қазақта. Сол себепті бұлар айтуға ұялады сол нәрсені. Шынымен де, қызым осылай істеме, ұлым осылай істеме дейді. Мысалы, қазақи менталитет бізде қалыптасқан ауылда. Қазақи тәрбие. Қатаң тәртіп, кәдімгі қатаң тәртіп. Оннан кейін қыздарын шығармайды, жаңа 40 ден тыю деп жатыр ғой мысалға. Оннан кейін шығармайды. 9-ға дейін жүреді. Бірақ ертең қыздар мектеп бітіреді да, қалаға оқуға түседі. Бұндай дүниені көрмеген, қаланы көрмеген. Мен қыздың бәрі деп айтпай қояйын, ауылдан шыққандардың. Ауылдан шыққан қыздар барлығы керемет, мен мойындаймын, себебі менің мамам да ауылдан шыққан мысалға. Бірақ дей тұрған менен де сондай қыздар болады. Ауылда ондайды көрмейді да, қалаға келеді да, небір-небір жігіттерді көреді, небір-небір көлік мінген жігіттерді де көреді, анда қыдырады, мында қыдырады. Содан кейін ойы бұзылады. Сөйтіп, содан кейін бір жақсы-жақсы бір жігіттерді тапқанның өзінде де кәдімгі тұрмысқа шығатын. Олар оған қарамайды. Оның өзі қызығы басқа болып тұрады да. Вот. Сонымен сол жаққа қарай. Оның несі тиді? Кезінде еркіндік бермегенін тиді да. Кесірі. Сол кезде еркіндік берсе, біз тақырыпты қазір бұйырса YouTube каналында жалғастырамыз. Бізде қысқа ғана жарнамалық үзіліс. Алыстап кетпеймін. Ал көміңдер мен деген әңгіме болды ғой. Ал көміңдер мен деді ғой. Примерно, ә? Дұрыс. Енді әр адамның ойы бар ғой. Не? Әр адамның ойы бар. Ұят болады, ұят болады. Ұят болады деген ұнамайды ғой. Мен просто мынандай қылып айтайыншы. Бұл нәрсе менің басымнан өткен. Мен білемін оны. Оны Жансая да біледі. Просто оны білетін тек Жансая, мен де. Болды. Басқа ешкім білмейді ол нәрсені. Айтып бердің өзің де білесің қалай болғанын, не болғанын. Мысалға, иә? Қазақи тәрбиені көріп өскен адамда мысалға, қазақи тәрбиені көріп өскен басынан өткен жағдайда, мысалға. Бірақ арты жақсылыққа келіп соқты деп айта алмаймын да, мысалға. Содан кейін ғой мен, оған дейін де менде сондай стереотип болған негізі, сол қазақи тәрбиенің кесірі тиеді ау бұл жағдайға деген сияқты. Кішкене заманауи өзгерістер енгізу керек деп ойлайсың ғой, дұрыс? Иә, міндетті түрде. Қара абзал. Қазір психология деген бағыт қазір өте қарқынды түрде дамып келе жатыр, дұрыс па? Қазір кішкене в тренде деп айтуға болады, қазір Құдайға шүкір да. Менің ойымша жаңа жастар осы психологияны жақынырақ оқитын болса, көп нәрсе түзелетін сияқты. Қазақы тәрбиеде үлгі алатын дүниелер өте көп, өте көп, үлкен база ол, үлкен тәжірибеден өткен дүние де ол. Қазіргі сенің айтып отырғаның ол бір ары кетсе бір 10 жылдың көлеміндегі бір түсінік та негізі. Бірақ ар жағында үлкен бір тарих жатыр ғой. Негізі иә. Оны бітсіре алмайсың да. Бірақ қазір дұрыс айтасың. Қазіргі қоғамға менің ойымша психологиялық бір білім керек сияқты. Толық. Мысалы баламен қалай жұмыс істеу керек, жаңағыдай баламен қалай айту керек ол тақырыпты, мысалы қалай сөйлесу керек. Бірақ ар жағына келетін болсаң, адам ата мен хауа-анаға қалай қосылу керектігін ешкім айтқан жоқ. Осы уақытқа дейін бізге саған да маған да айтқан жоқ, дұрыс па? Үйленің не істеу керек екенін өзің білдің, дұрыс па? Негізі дұрыс қой, енді шын ол сен бір барып мына жерінде осындай болады деп айтпайды ғой саған. Өзің келдің, жақындадың, болды, өз табиғи тартылып кетеді, бітті. Бірақ ар жағында осыған таза келу деген дүниені үйрету керек, иә? Сол ғой сенің айтып отырған. Иә, негізі дұрыс. Жаңағы жаңадан психологияны әкелу керек деп жатсыз ғой, бір психологияны мысалға. Ол қиындау болады ау негізі. Неге? Себебі элементарно жай жаңағы алып қарайтын болсақ, бір рет бізде сен барсың ол кезде, по моему психологқа бару қажет пе деген, иә, қажет пе деген тақырып болды мысалға. Шынымен психологқа бару қажет пе? Әйеліңмен үйіңде болып жатқан отбасы бойынша мысалға біреуге айту, иә, шетелдегілер сияқты психологқа барған дұрыс па деген бір тақырып қозғалған болатын. Бірақ сол кезде көбісі қарсы шықты ғой, шынымен. Иә, көбісі қарсы шықты. Шынымен көбісі болды. Иә, қолдаған как всегда абзал. Заманауи. Иә. Сен одан да барып проблемаңды болып жатқан психологқа айт. Если айтқың келіп бара жатса ол проблема, әйелің екеуің шеше алмай жатсаңдар, балда психологқа айт. Тыныша сол. А если оны одан да ата-анаңа айтып шешкен дұрыс дейді да. Мысалға бұл қалай жатыр сонда? Сен мысалға мынандай бір рет қай бір жерден оқыған болатынмын мен мына нәрсені. Әкесі қызын тұрмысқа беріп жатқан кезінде айтқан екен да, қызым
күйеуіңмен ұрсықпаған кезде ешқашан маған жамандама күйеуіңді деп. Себебі сен оны ертең кешіресің, ал менің алдымда ол өмір бойы жексұрын болып өтеді. Деп айтқанда? Өте дұрыс қой. Иә, өте дұрыс. А сен жаңа әйелің екеуің болып жатқан проблеманы барасың да, ата-анаңа айтасың. Мама, папа, осындай проблема, мен әйелім түсінбейді, немесе мен оны түсінбеймін, осындай бір кикілжің болып тұр, қалай шешеміз? Кім кінәлі сол жаман болады ана жерде? Кім кінәлі сол жаман болады? Ол қыз әйел жақтан кінә болса, әйел болды, ата-анасының алдында өмір бақи жексұрын болып қалады. Мысалға, ененің тиісуі келінге содан басталады, мысалға. Ал егер уже андай нәрсе болса, қыздың барып әкешесіне сұрайтын болса, жігіт кінәлі болып тұрса, басталады. Кезінде осыған бермей ақ қою керек осы қызымызды. Жүрді ғой анау тракторист Сәрсенбайдың баласы. Анау мынау деген әңгімелер осы жерден басталады да, одан да барып психолог қайт. Вот содан сол әкешеге барып айтқаннан сенің отбасың бұзылады негізі шынын айтқанда. Себебі уже көзқарас басқа болады. Сол себепті де менің айтқаным сол да, сол кезде мен көрген болатын да, көп қарсы болды психологқа барғанға. Сол себепті де жаңа айтып отқаным, жаңа психологиялық бірдеңе алып келіп қосу қиында болады ау. Егер мысалы ол психологқа бармаса да, сол психологияны оқу керек сияқты. Қазір талап соң. Қазір иә, қазір көп қой. Басқа бір заманауи көзқарас керек та қазір бізге ортаға. Бірақ қазақы дүниені жоғалтуға болмайды бізге. Жоқ, қазағын жоғалту. Кететін болса, онда көптің бірі болып жүре берер, Еуропаның біреуі. Жоқ, қазақиды ұстап қалу керек қой. Ол сөз жоғына. Тілінен қағып қалады. Жоқ, менталитетке қарсы шығамын деп ше өмір. Жоқ, қазақи, жоқ, қазақи дүниені ұстап қалу керек қой, бірақ керегін ұстап қалу керек та. Бәрін емес, керегін. Мен ят емес, заман ұстау керек деп тұрсың ғой. Сол ят, саған сол ят па, саған. Ят, қысылу деген әңгімелер бар ғой. Жұрт не айтады деген нәрселер бар ғой. Жоқ, қыз баласына қысылу дұрыс сияқты, ят деген де дұрыс сияқты, бірақ жұрт не айтады деген маған ұнамайды ол. Мысалы бірден айтайын, жұрт не айтады, ең жек көретін нәрсе менікі сол. Ұят деген болу керек. Конечно, ұят деген болу керек. Әр нәрсе өз орнымен ғой. Әрине. Енді тақырыпты енді біраз кішкене қозғаттық, кішкене суытып алайық та, сіздер сұрақ жауап беріңдер. Біраз сұрақтар келген екен. Ютубта жауап береміз әлі эфирде ма? Ютуб бәрі көріп отыр ғой қазір 24 сағат бойы. Міне, жансая ер жігітке сыйлық сыйлап көрдіңіз бе дейді. Жансая. Біз не жігітке ма деп? Ер жігітке сыйлық сыйлап, әрине сыйлық сыйлап көрдім. Менің ойымша барлық қыз бала сыйлық сыйлап көрген сияқты ер азаматқа. Жалпы ер жігіт деп енді әкемді айтып тұрған жоқ шығар, әкемді, ағамды. Жігітті айтып тұрған шығар. Алғашқы махаббатыма сыйлық сыйлап көрген кезім болған. Болады ғой мерекелерде. Ай, шіркін ай. Сенде сондай болып кетті. Сондай кезде. Ты на такое способна разве? Сондай кезде сыйлық сыйлап көрген болатынмын. Негізі, негізі иә. Бірақ ол балаға сыйлық таңдау қиын ғой. Несі қиын? Не беретініңді білмейсің ғой, шыны керек. Қыздарға сыйлық таңдау қиын білесің ба? Қыздарға выбор көп. Выбор көп, вот енді басыңнан алып қояды. Ал ер азаматтарға сыйлық сыйлау келген кезде мен қатты қиналамын шынымды айтсам. Ей, машинеге қатысты бір нәрсе алып қояды. Иә, болды ғой, машинеге қатысты бір нәрсе алып қояды. Иә, сияқты ғой, машинаға қатысты. Машина жоқ па? Машина жоқ болса, ремень сыйла. Иә, сағат сыйла. Сағат любой жігіт жақсы. Сағат сыйлауға негізі болмайды. Неге болмайды? А, қазақи ырым. Жоқ, ол қазақи ырым емес, ол жалпы мен ондайға сенемін мысалы. Ол жалпы әлемдік деңгейдегі ырым ғой деймін. Иә, сағат сыйлауға болмайды, сосын қандай тағы желтые розы нельзя деп айтады ғой, сондай сияқты. Иә. А вот почему я расстался с ним? Нет, кстати, да. Вот, сол себепті. Кімге баласыға никогда желтый роза алып барма дейсің? Алып барма, қызыл роза алып барма. Иә. Сол себепті сыйлық сыйлаған, бірақ сыйлық сыйлау жағынан мен қатты ойланып, қиналып кәдімгідей бір ай бойы дайындалып дайындаймын оны. Жігіттің мәселесі болса төрт дөңгелек әперсем бірден айтайын, шапкасын аспанға лақтырып. Иә, риза болады. Или бар, полный бак бензин құйып бер, жай праздник. Иә. Болды, енді білетін боламын. Иә. Абзалға сұрақ, қазір эфирден кейін сұрақты қоямыз. Сөйтіп жанс. Сидим, не делай. Давай. На-на-на-на-на-на-на-на. Скинешь мне? Ретро FM толқыны, қалаулы әңгіме бағдарламасы, Абзал және Жансая бүгін бізде студияда.
Бәр дұрыс қой, көңіл күйлерің жақсы ғой. Тағы да сұрап жүрейін, шай, ет, кондиционер. Жоқ, бәрі бар. Бәрі бар. Кондиционер қосып жібересіз бе? Бол. Бағана бір әдемі қыз болса деп сұрап едім. Қазір отыр екен ғой, енді көріп отырмын мен әдемі қызды. Өзің ашып отыр ма? Иә. Сондай болып жатыр. Қазақылық танытып көрдің бе? Майысып, көп сөзге араласпай отыр. Саған сол жағы ұнап отыр. Көрдің бе? А сыртта жүргенде көп сөйлейді ғой, сонан кейін ұнамайды саған. Мен сыртта да көп сөйлемеймін ғой. А сондай ма? Мен жоқ жерде айтшы бұны. Ой, асан. Қайдан білейін, миллиондағандардың алдында кішкене майысып отырма дегенім ғой. Негізі жақсы майысады бұл. Білемін. Әдемі бүйтіп майысып, бүйтіп сөйлемей қап, бүйтіп андай орыс халқында болады ғой, глазками хлопает дейді ғой. Көзін жылқ етіп отыра береді. Бір жасанды істейтінде айтып жатсың ғой кәдімгі. Жасанды емес ол өзінің. Ол енді таланты. Қазақта да бар ғой, қыз қылығымен тәтті дейді, дұрыс па? Қылығын таныта салады жігіттер. Сына салады. Құрыққа түсіп қалады дегендей ғой. Бала тәрбиесінде жыныстық сауаттандыру қажет пе деген тақырыпты қозғап отырмыз. YouTube каналында Қалаулым шоуда жалпы осы тақырып аясында біраз ойлар айтылуда. Сіздер де өздеріңіздің ниеттеріңізді, ойларыңызды жеткізулеріңізге болады. 877-2-501-101 WhatsApp. Енді әрі қарай әңгімемізді жалғастырайық. Бұл өте қиын тақырыптардың бірі, өте щепетильный тақырыптардың бірі. Былай айтқан кезде қаншама қазір қазақ жігіттерінің шабына тигенін сен сезіп отырған шығарсың, абзал. Комментарийді айтпай қояйын енді ар жақта не болып жатқанын. Примерно түсініп отырмын мен оның бәрін, сезіп те отырмын. Егер ойыңды жинақтай алсаң, ойыңды дұрыс жеткізе алмадым десең, қазір жеткізуге мүмкіндік бар. Жоқ, жеткізе алмадым болғанда мынандай нәрсе ғой. Қазір барлығы ойлап отыр. Мен қалауымда да осы үшін негізі көп опық жейтінмін. Қазақи менталитетті, қазақи тәрбиені мен жоққа шығарып тастамаймын. Ол керек дүние. Қазақилық тектілікке үйретеді, қазақилық жақсылыққа үйретеді. Иә, оның бәріне мен қарсы емеспін. Сөз жоқ, оның бәрін қолдаймын. Бірақ дей тұрғанменен де кейбір жерлеріне жаңаша өзгерістер енгізу керек. Ол рас. Неге десеңіздер, себебі сол жаңа қызды 40 үйден түйу дейді ғой. Иә. Иә, сондайды 40 үйден тип жүреміз да, соңына келгенде қыз еркіндікке шыққанда не болып кетеді деген ойда болады. Заман бұрынғы заман емес қазіргі таңда, просто соны сол жағын айтқым келеді. Жұрт не дейді деген дүниеден құтылу керек, мен осы жағын айтқым келеді. Жұрт не дейді дегеннен кейін бірдеңе істейін деп сұрай, анау не айтады екен деген, қай разница кім не айтады. Ең сені қолдайтын дүниелердің бірі осы. Жұрт не айтады, жұрттың баласы деген тақырыпты тастау керек сияқты менің ойымша. Сол иә, ол міндетті түрде. Басқа жағынан көп қосыла бермеймін енді әңгімелерің, бірақ сол дүние расымен сызып тастау керек. Мысалға сосын мынандай жағдайларды да мен көп көргенмін да, біздің сен мысалға сен мынандайсың, мысалға кімге ұқсайсың, мысалға маскүне анау серік ұқсап жүрсің сен, сондай бір мысалдар келтіреді. Ондай бастан өткен жағдайда ол білет, мысалға ол не, ол балаға психологиялық ол ауырлық. Мен сондай екенмін ғой, шынымен. Иә, салыстыру. Мысалға салыстыратын болса басқа адаммен салыстырсын мысалға. Вот бұл да біздің менталитетте бар нәрсе де, одан да біз құтыла алмаймыз мысалға. А бірақ мынандай да нәрсе бар да, періштелер әуменеп қоя жақсылық айтайық тек деген біздің қазақта бар нәрсе де. Бірақ өзі айтып отырады, сен маскүне манаған ұқсайсың дейді де, сонда не болады деп ойлаймын деп. Сол осындай нәрселерге де кішігірім бір енгізу керек сияқты өзгеріс. Жақсы, енді кішкене позитивті нотаға ауысайық. Иә, кішкене тыңдарманның біраз көңіл күйін көтеруге дайынсыздар ма? Дайын. Ол үшін не істеу керек екенін білесің ба, абзал? Жансаяға ән айтқызу керек. Иә, айтады. Ойланып ал, қандай ән айтамыз? Ойланып мыңдаған тыңдармандарға айтып отырмыз ғой, мүмкін сені біреу біледі, біреу білмейді дегендей. Әнші ойбай бәленбай топта ән айтқан, аннан шығып мұндан кеткен дегендейші. Ойланып отыр ғой, мүмкін бұл қай қыз деп мысалы. Жоқ, мен үмітімді айтып кетейінші өзімді. Жылатпаш теге. Жылататын ән негізі. Сен көңіл көтерейік деп айтып отыр ғой саған. Тек күліп айт онда ол әнді. Иә. Қайырмасын айтып берейін, үмітім. Ербол Спаналиев ағамыздың сөзімен әніне жазылған «Үмітім менің әні». Дөңгелеп дүние жалғасын тапқан, базары бар жерде азабын тартқан. Нөсерін төгіп жатса да жауың, артына бір сәт қарайламадың. Ұмытар шақта қайғының барын, ұмытылмастай тағы да алдадың. Үмітім менің
неге алдадың. Молодец, бәрекелді. Бұл музыка тілінде минор деп атыла ма, мажорный ән деп атыла ма? Минор деп айтылады ғой. Қазір онда бізді тікелей эфирден тамашалаңыздар, біз мажорный ән айтамыз сәлден кейін. Енді айтып өткеніміздей, мажорный ән айту керек сияқты қазір. В данный момент осы әңгімен кішкене артын жуып шайып деген сияқты. Қайтадан тұңғиыққа батырып жүрдім. Иә, сол ғой, сол ғой. Үмітім мені неге алдадың деп па? Мен комментариімен көміп жатқан шығар ә мені, иә. Көміп жатыр ғой смело. Ой, үйреніп қалғам мен ондайға. В принципе, екеуміз үйреніп қалдық қой ондайға. Иә, мәсташ. Қандай ән айтасыңдар енді? Қолқа салайық, қалай ойлайсыз, жұп болсын деген бар дегендей. Қандай өлең көңілді. Жаңағы әнге қанағаттанбадық шыны керек. Иә. Жоқ, енді жақсы айттың. Иә. Бірақ кішкене көңіл күй түсіп кетті ба? Көңіл күйді көтеру мақсатында бұл осынша салған еді де. Сау ғой. А, так сау деп жүрген ағаларымыз өшіре салған шығар, адам болмай жатыр и так. Көңіл күй түсірмес. Мына қыз не болды? Бірге айтайық онда. А? Бірге айтайық. Қандай? Шәмсінің әнін ұсынып отырмыз. Бірге, иә, сонда көңілді бір. Шәмшатамыздың. Шәмшатамыздың әндерін айтайық. Шарда, а, жоқ. Шарда деген жоқ. Шарда радима. Қандай бір өлең бар еді ғой? Арыстың бойында айтасың ба? Жоқ, ей. Сен арыстың бойы шардара деп отырсың ба? Жоқ, сен сені ойлап отырып шардара деп соны айтып отырмайсың. Жоқ, бір өлең бар еді ғой. Ай. Қалай еді? Кешікпей келем деп ең. Жоқ, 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 ол емес. Қайықта. Андай, болсақ тағы. Жоқ, мен есіме түспей отыр, мен есіме түспей отыр, шынында айтам бір өлең болған. Қандай? Тасыйды бірдеңе деп Шәмшінің бір әні бар. Қандай ән айтып отыр? Тоқтар Серіковтер айтқан ба кезінде, Мейрамбектер айтқан ба? Ағызбандай мысың? Ағыға звондап білеміз. Иә, Тоқтар Серіков, Мейрамбек Беспаев айтқан ол әнді. Мен бала күнде мен мамам тыңдайтын ол әнді. Онда былай істейік, қазір бізде миллиондаған көрермен бізді тамашалап отыр ғой. Жансаяға және Абзалға және менің дауысыма қосылып шырқау үшін Шәмші атамыздың бір әнін айтайық. Ол қандай ән десек, кешікпей келемін деп деген әнді бәрі біледі мен. Қателеспесем сол әнді бәрі біледі. Мен білмеймін. Дайынсыздар ма? Сіз дайынсыз ғой? Мен дайынмын. Сіз дайын болса, мен әнші емеспін, бірақ гүрілдеуге дайынмын. Мен де сол, мен де сол негізі. Біз әнші Жансаяғына ғой. Кеттік. Ал бастаңыз. Аңсаған бақытым сияқтанып, айтуым келеді қияқтанып, жол жаққа қараймын, сен жоқсың арайлым, кешікпей келем деп мен тұрмын еліндеумен. Жол жаққа қараймын, сен жоқсың арайлым, кешікпей келем деп мен тұрмын еліндеумен. Қандай көңілді ән, иә? Бүгінгі тақырыпқа байланысты былай дейді, менің ойымша дейді, осындай дүниені мектепте кәдімгі арнайы пән болып, сол пәнде оқытса да болады ғой кітап арқылы дейді. Валеология деген сабақ бар ғой бізде. Айтылады ғой ол жерде. Бар, валеология деген сабақ бар ғой. Бірақ ол жерде бір сабақ өтеді да, жай қылдай беретін біз. Иә, күліп отырады. Жай қылдай беретін. Кейбір апайлар өтіп кететін ол тақырыпты даже, өтпей ақ ше. Сондай мен. Секіріп кететін. Ол дұрыс емес қой негізі. Өту керек қой заң бойынша. Рас, жазылды ма ол нәрсе, значит, ғалымдар оны дәлелдеді ғой. То, что нужно, то, что керек дүние, айтыңдар. Біздің мұғалімдер сол фу өтіп кете салады, секіріп тұрып. Не? Сонымен балаусыма қашан кездесеміз? Сен қоймадың ғой деймін. Сол маған соғысып қоймадың ғой. Балаусамен бұйырса шыққаннан кейін үйге барып балаусамен сөйлесейін. Иә, нақты. Нақты сөйлесейін. Сен айт. Абзал, сен ренжіп жүрме деп ойлап жүріп бәрін айтып қоясың. Балауса көріп отыр ма сен? Бәрін айтамын. Болса естіп ал, иә? Үйге барып осыны айтып беремін саған. Иә. Жоқ, шынымен сөйлесіп бір. Міндетті түрде. Нақты. Бірақ мен ұнатпаймын араға біреу түсіргенде бар ғой. Енді өзің сөйтіп айтып алып, енді мен араластырып жатсың ғой араға. Онда араластырма мен. Жоқ, сен істеп бер потом дальше өзім. Хорошо? Мне как-то будет проще. Болды. Абзал деген қызға 101 гүл қашан сыйлады екен соңғы рет дейді. Кеше. Қойшы. Мен де қойшы. Еркек. Вот, еркек шеті. Сен кімге сыйлап жүрсің? Жа, е, балауса ма біреу? Жоқ, жоқ, жоқ. Көріңізді қалай, е? Кеше ғана басқа қызға гүл сыйлап жүр. Енді балауса мен кесе. Балауса. Закрыта тема. Кеше. Так, әңгіме ашылып қалды. Айырылдың ау кездесуден. Жоқ, андай ғой.
кеше сыйладым. Бірақ... Анама деп өзгертесіз. Жоқ, қызыма, қызыма, қырындап жүрген қызыма, сөз салайын деп жүрген қызыма емес, досыма да емес, бұрынғы қызыма. Не себепті? Не себепті? Не себепті оғанда? Бұрынғы қызына гүл сыйлау? Бұрынғы қызына гүл сыйлау ма? Это ол жері түсін сен. Вернись ко мне, анау мынау деген мағынада емес. Сонда қандай мағынада ол? Рахмет. Понимаешь? Рахмет за что? За все. За все. От души. Дұрыс емес. Жоқ, вот мен ойлаймын. Или бұл сөзден секіріп кетті, есінсіп кетті, баған баласы айтқан. Жоқ. Баласы, мен кеше ғана бір қызға 101 гүл сыйлағанмын. Басында ойлатты 101 гүл сыйлағанмын. 17:38 студиядағы сағатымыздың тілі көрсетуде. Қымбатты достар, бізде сәлден кейін заначка деп аталатын ойынымыз болады. Сол себепті жібер алмаңыздар эфирді. Ойының шарты бойынша өткен эфирде, яғни кеше сіздер болдыңыздар ғой, иә? Мен болған жоқпын, Абзал болды. Абзал сен болдың ғой, иә? Белгілі бір дүниені бір жерде жасырған болатынбыз. Сол жасырылған бұйымды табамыз, тапқан тыңдарман арнайы сыйлық алады. Солай ғой, иә? Негізі солай. Тікелей эфирдегі байланыс нөміріміз 2-501-101, қаланың коды 8727. Сәлден кейін хабарласамыз, жарнамадан кейін, одан кейін ойнауға тырысайық. Бүгінгі тақырып бала тәрбиесінде жыныстық сауаттандыру қажет пе деген мінекей осындай сұрақ қойылды, және тыңдарман жақсы дүние айтты. Мүмкін арнайы пәнді кәдімгі қарқынды түрде үйрету керек шығар дегендейші. Пән болып бізде валеология деген бар дедіңіз ғой. Бірақ шында сол бар болды ма, жоқ болды ма, менің өзім ұмытып қалғам ғой, көрдіңіз ба? Өйткені айтып тұрмын ғой, ол кезде бір бәріміз ұяттау дүние болған, иә? Иә, бір ұяттау дүние, күліп не қылып тыңдамайтын. Одан кейін мұғалім де түсіндіруге де ары қарай. Енді уақыт өзгерді, көрдіңіздер ма? Уақыт өзгерді, талап бар. Яғни осы пәнді кішкене толығырақ, кішкене ар жақ бер жағын түгендеу керек, сондай бір уақыт келген сияқты. Өйткені қазір ақпарат көп, ғаламтор бар, кез келген жерден көрінген нәрсені көруге болады, мүмкіндік бар дегендей. Жұмыстасың, бала үйде қалады, не көріп не істеп жатқанын білмейміз ғой шынымен. Бірақ бұл үлкен жауапкершілік, үйлену деген тек қана аржа ана нәпсінің төңірегіндегі ғана әңгіме емес. Әрине. Дұрыс айтасыздар. Сол себепті оны мектепте үйрету керек бәрі. Валеологияны жаңғырту керек. Жақсы, алыстамаңыздар. Қымбатты достар, біз YouTube желісіндеміз. Сәлден кейін эфирге қайта ораламыз. Мен үндемей отыра берейін, иә, лучше. Сөзіңіз секіріп кетті. Жоқ. Бұл 101 гүл бер дегенге мақтан айтам ба деді. Мақтан айтам ба деді. Абзал, сен қанша жұмыс істейсің ба? Иә. Қай жерде? Бір жерде. Нақты жарнама қылып айтпай қояйыншы, мысалы. Көп ақша табасың ба? Шүкір, болады. Жетеді. Өзіме жетеді. Қызымды, өзімді, мамамды мен пока смело асырай аламын. Қызымды, қызым бар екен. Ашығын айтып берейін. Кезінде бір қызбен жүрген болатынмын. Басаң где-то бір жарым жылдай бұрын ба, примерно болған оқиға ол. Бір қызбен жүрген болатынбыз негізі. Бірақ содан кейін ол қыз не үшін айырылысып кеттік, себебі мен андай болады ғой, мен андай адаммын да. Артын қазбалап бірдеңеге сенбесем, сондай нәрселер болады да менде ше. Жоқ, қыз повод береді ғой өзі, сол кезде басталады да менде сондай жағдай. Сондай нәрсе жасадым да мен. Сондай нәрсе жасап, сонымен короче екеуміз бачыш болып қырылып, сен маған сенбейсің деп әңгіме болып кеткенбіз екеуміз екі жаққа. Потом астан где то бір жарты жылдай бұрын ба примерно қайтадан араласа бастады. Араласқанда екеуміз бірден түсіндік, то что ештеңе жоқ арамызда, болашақ жоқ, ештеңе жоқ, жай сөйлесіп тұрдық. Жай қалайсың, амансың ба, анау мынау жүрдік. Сонымен ой ішім не керек, не болды, бұл маған бірдеңе деп өтірік айтты. Мен бұны қайтадан артын қаздым, как обычно. Сен неге маған өтірік айтып отырсың? Дұрыс емес, бұл иә бұл маған ренжіді. Сонымен ой ішім давай деп кетті. И сонымен алдым да ой ішім ары қарай общениені жалғастырудың қажеті жоқ қой, мысалға, грубо говоря. Сонымен алдым да 101 гүлді алдым да. Үйтіп мен алған жоқпын, дос балам алды да, апарып бере салды. Енді дос бала салған болып шықты ғабитаға. Өзі емес. Менен апарып беріп тұр ғой оны. Менен апарып беріп тұр, иә. Мә саған Абзалдан рахмет деп болды. Все. И все, вот. Вот я и подарил. Әдемі суырып шықтым. Так, сен онда нағыз жігіттің сұлтаны болып тұрсың ғой енді. Кеткен қыздың өзін көңілін тауып шығарып салды дегендей. Иә, жақсы, сау болды. Не деген жігіт балауса, көрдіңіз ғой. Иә. Балауса деймін.
Жансаяны ренжіткен кезінде құр кешіріммен бармай, тоже гүлмен бардым ғой мен Жансая. Әрі, досым болса да менің мысалға. Дұрыс па? Енді ол кетіп қалған қыз ғой, енді кетті болды. Ол жоқ, мен 100 гүлім ол кем дегенде бір 30 теңгенің төңірегінде болады. Примерно, иә. Кеткен қызға қажет жоқ. Лучше балалсаға берсең кішкене өнерім деген әңгіме. Балалсаға да беріп үлгереді. Болашақ қарындаса кішкене деген адам. Жоқ, болашаққа ұрысып кетсе. Болашаққа болады оның бәрі. Уайымдамашы, құрбың үшін. Бірақ мен мына жақта да ойлап отырмын, дейсің ба? Иә, иә, бірақ мен мына жақта. А вдруг болашақта не получится? Жоқ, шынымды айтайын, мен былай айта салайыншы. Өз өзіңе реклама жасап кеттіріп, Жансая обязательно айтады, мен оны біліп отырмын. Қызға гүл сыйлау, қызға сыйлық сыйлау, қыздың көңілін табу деген мен үшін бір андай қиын жағдай емес. Шынымен. Гүл сыйлау, мен андай жігітпін да. Гүлді сыйлайды, не только по праздникам деген бар ғой. Цветы дарит и без причин деген әңгіме ғой. Менде вот сондай. Қайда қалыптасқан. Так что, қыздар, ойбай, балауса балауса. Қыздар дейді. Не, осыдан белгілі, дұрыс па? Осыдан белгілі, иә? Жансая не үшін? Жауапкершілік жоқ. Неге жауапкершілік? Себеп мен қызым жоқ. Осыдан жарты атырын балауса балауса деп отырын да, осы жерде қазір уже бағана гүлінді айттың, бұрынғы қызынды айттың, оны жарайды суырып шықтың, енді қыздар деп айтып жатсың. Жоқ, қараш, себебі менің қазір жүріп жүрген қызым жоқ, түсінесің ба? Егер менің жүріп жүрген қызым болса, мен бұл нәрсені ешқашан айтпас едім. Жүріп жүрген қызым болса, 30 теңгені шашпас едім дейсің ғой. Жоқ, шашар едім. Соған. Соған, иә. Иә. Бәрібір. Неге 30 мыңға қадалып қалдыңыз? Одан қымбаттап еді ғой. Жоқ, қазір бар ғой. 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 Қазір бар қып қызыл да, 100 гүл. Ортасында бір аппақ гүл тұр. Не деген романтика, Құдай ау, иә. Романтика сен жоқсың негізі. Кім? Сен. Неге? Сен романтик емессің ғой негізі. Не, негізі емеспін. Бірақ бола аламын. Е, кім айтты мен романтик емеспін? Қайдам. Кім айтты мен романтик емеспін? Сен жетпей тұрмай романтик. Менде мынандай бір жағдай болған. Жарды айтпай қояйын. Айтпай қояйын, қырсын. Рахмет үлкен. Не ма? Ничего, тебе самый дорогой подарок какой дарили? Ну, мен ойлаймын, айтады ғой. Мен енді көрдім ғой, екі де аюды десей. Бізде мынандай қызық болған баяғыда. Сіз Жансаяның қолынан тамақ ішіп көріп пе едіңіз? Тойда былай салып берген. Жоқ, өзі жасап. Солай ішіп көрген, яғни. Өзі жасап. Салып берген. Жоқ, оны көрген. Ондай менің басыма өткен, мен неге бақытты жамын, теманы сразу ауыстырып жүргенсің. Иә. Себебі бір рет Ағлан екеуміз көшеде жүріп, машина бұзылып қап, как раз примерно Жансаяның жағында бұзылды машина, ше. Біз қалауымыз қатысушымыз. Қыста ғой, ше, действительно машина от алмай кәдімгі жарап қалдық та. И примерно Жансаяның жағында болдық. И звондадық. Не істеп жатсың деді. Үйде жатырмын, анау сразу айтты, Жансая, үйде тамақ бар ма? Наглёж ғой осы да. Адам аяды екеуің. Қыста далада екеу. Көрдің ғой ішін, жарап келдік қой. Әгер осындай тамақ бар ма деп едім, бұл тамақ келсіңдер істеп беремін ғой деді, сен серьезно келейін деп жатсыңдар ма? Иә, келейін деп жатырмын. Сөйтіп қазір хорошо деді да, сонымен адресін айтты, бардық, жаяу бардық қойшы, иә, кәдімгі жаяу бар, жарап қалғанбыз кәдімгі қыста. Бардық и кәдімгідей үйіне кіргізіп чайын беріп, менде әлі видеосы бар, кстати. Чайын беріп. Так, кешіңдер, сөздерің бөліп жүрдің, қазір эфирге шығамыз ғой. Мен енді бірінші бағдарлама басталғанда айттым ғой, бұл бағдарламаны жүргізген жоқпын, жалпы қағидаларын жақсы білмеймін деп. Өткен жолы, өткенгі бағдарламада сендер бір жерге жасырдыңдар, кеше. Иә. Ноутбуктың қабын жасырдыңдар, қай жерде екенін түсінікті. Сондай болды, иә. Енді? Енді қазір тыңдарман тағы да жасырады, дұрыс қой. Былай істейді, қазір ол қай жерде екен бірінші табады. Егер тапса, келесі сыйлық қандай, сол сыйлықты қай жерге жасыру керек. Және қандай сыйлық береміз ол тыңдарманға, қазір отқан тыңдарманға? Ноутбуктың несін? Ой, қой, ондай емес. Ол емес па? Сондай. Ноутбуктың несін береміз? Алло, қазір тыңдарманды сұрап көрейік. Қандай сыйлық береміз, Назира? Жоқ, сол кезде сенің кәдімгі тамақ жеп, күшті болып едік қой, ә? Төрт күн отравление болып жатып Ағлан екеуміз эфирге келдік. Отравление деген өтірік, бірден айтамын, ешқандай отравление болған жоқ. Е, сол да жыр болып кетіп еді ғой, білесің ба? Ол да жыр болып еді біраз. Үйіне барып еще Ағлан демейді, именно Абзал дейді ғой. Абзал Жансая үйіне барып тамақ ішіп еще то оны дұрыс түсінбейді просто. Иә, вот. Иә, бірақ неде басым
суреттер жүрсің ма? Шикілік бар енді неше эфирге шығайық, иә? Иә. Енді ол мен менің қателігім болып қалды, біліп алдым керек еді. Түсінікті ғой. Нәрсе алып шығайық. Ассаламу алейкум, қымбатты тыңдарман, қалаулы әңгіме эфирде, және тыңдарман қатарымызға қосылуға дайын, біз қазір үшеу болса, қазір төртеу боламыз. Назира ортамызда. Назира, саламатсыз ба? Сәлем, Назира. Сәлем, Назира. Қалайсыз, көңіл күйіңіз жақсы ма? Тамаша. Қалаулы әңгімені әлеуметтік желіден, дәлірек айтқан YouTube-тен болмаса, бізді тыңдап отырсыз ба? Иә, әрине. Екі жақтан да көріп отырсыз ба? Не деген жансаяның фанаты деймін да? Мүмкін абзалдың шығар? Білмеймін. Жоқ, мен балаусам бар дейсіңіз ба? Назира, ойының шарты бойынша қазір сізге кеше эфир уақытында, осы уақыт аралығында біз арнайы бір дүниені бір жерге жасырған болатынбыз, иә? Қай жерге жасырылғанын табу керексіз. Егер дөп түсетін болсаңыз, онда сізге арнайы өте бағалы сыйлық болады. Дайынсыз ба? Кеше біз ноутбуктың қорапшасын қай жерге жасырдық? Ұзын ағашта жасырдық. Ұзын ағашта? Ауылда ма? Иә. Жігіттер қабылдаймыз ба? Иә. Тыңдап көрейік. Ой, бәрекелді. Әрине. Құттықтаймыз шын жүректен. Ноутбуктың қорапшасын ұзын ағашта жасырған, иә? Ұзын ағаш үлкен ғой, қай жерінде жасырып жүр деймін ғой. Сол айттым соны кеше, менің үйіме жаса салайық дедім. Енді сізге осы бір варианттар ұсынайық. Біз келесі тыңдарман тағы да осы сыйлықты жасырамыз ғой. Ертең тура осы уақыт аралығында тағы бір тыңдарман сыйлықтың иегері атану керек, иә. Бірінші, абзалдың 101 гүлінің ішінде деп қояйық. Мә. Екінші, балаусаның телефонының ішінде. Үшінші қандай нұсқалар бар? Қай жерінде? Қай жерінде? Жансая ханымның бутигінде жасайық дейді. Рахмет, үлкен. Мына нұсқа қалай жаңа? Біріншісі абзал болды, екіншісі балауса болды ғой енді. Үшінші нұсқа былай болса ше, абзал мен балаусаға жансаяның ұйымдастырып беретін жерінде кездесуді. Яғни кездесу орнында. Иә, кездесу орнында. Бүгін бәрімізге тақап жатсыңдар, көрейік енді. Соның төңірегінде болғаннан кейін, Назира, таңдау сізде. Қай жерге жасырамыз? Абзал бәрі сенде қалып отыр. Бәрі менде қалды ма? Былай істейік, Назира, енді сіздің дауысыңыз жазып алайық, тағы да бір асықпай айтыңыз, жарай ма? Кеттік. Мен сыйлықты 101 Раушан гүлінің ішінде жасырамын. Болды, түсінікті. Ертең қымбат тыңдарман эфирді жіберіп алмаңыздар, міндетті түрде қай жерде жасырғанын білесіздер. 101 гүлдің ішінде, 100-ші гүлдің ортасында, бастығы тор деп қояйық шақша. Тауып алыңыз. Заначка ойыны ертең жалғасады, әзірше тақырып қораламыз. Әбден кетті ғой балаусаны екенімізге. Айтпа, екеулердің темаларын. Өзге андай не болып кетті ғой енді. Тақырыптарын. Сен қайда барасың? Мен неге барамын? Үйде күтіп отыр. Мен інім күтіп отыр. Мен шықта жаным. Неде? Менде үйге барамын. Үйге барасың ба? Не, сол үйге барып қазір жеткізе алмай сен? Мен жақта емес па? Сен жеткізбей ақ қой, мен өзім жетіп алам. Уф. Құдайға шүкір, осы жауапты күтіп едім. Для приличия ғой, білесің ғой мен. Жайсырай салдың ба? Жайсырай салдым. Вдруг. Вдруг она захочет деп ше. Өте дұрыс болды. Шешімді қабылдаймын. Рахмет. Сен сүйт, құр жүрмей бір не Құдайға не адамға пайдасыз болып жүре бергеннен көрлеші, хотя бы маған пайдаң тигіз. Жоқ, кездесуді мен ұйымдастырып беремін ары қарай, просто жоқ, сен серьезно қарасаң оған. Мен понимаешь, ол қыз просто сен жақтан жоқ, мен араға түсу деген мен білмеймін, просто сен жақтан несерьезно андай намерение болмасын. Жоқ андай ғой, андай нәрсе ғой, ұйымдастырып бер, а дальше я сам. Болды. Ты же знаешь, как я умею с девушками общаться. Ой, ба. Жоқ, бүйтеді. Не деген самоуверенность ойнатып жатырсың. Жоқ, бұл мен жансаямен ешқашан бір қызбен сөйлескенде сөйлеспегенмін да. Андай жігітше сөйлесесің. Жігітше сөйлесесің да, брат депші. Содан кейін жансая ойлайды да, мен қыздармен сөйлесе алмайды. Түк былай қыздарға подход таба алмайды деп, ей айналайын. Тормоз деп. Иә, сондай деп. Айтқалайды. Бұған походу бұл обидно болып жүр кезінде, мен тек досы болып қалғанмын. Ойбай.
Содан кейін шығар деп. Досым болып қалғанына. Иә, Құдайға шүкір. Айтшы құртылатыным мен. Енді байқап отырмыз, Абзал кішкене аффирмация көп жасайтын жігіт сияқты, мен жақсы екенмін. Иә, иә, иә. Бұрыннан бар да, Абзал. Нағыз адам өзін бағалау керек сияқты. Өте дұрыс, бұл позицияң маған ұнайды. Жансая қызға тән өзінің кішіпейілдігін көрсетіп отыр қазір. Өте жақсы келін болатынын көрсетіп отыр. Абзал, балаусаларды қайтесіз? Алыстан дор болғанша жақын, арбан болғанша жақындан дор болады, дор болады деген қазақта сөз бар емес пе? Деп па? Жоға. Жоға, рахмет. Қорытындылаймыз ғой. Қорытындылаймыз. Қорытындылаймыз. Мы прощаемся, да? Окей. Қазір қорытындылаймыз. Тақырыпқа байланысты бір екі ой айтайық. Енді біз ештеңке өзгерте алмаймыз ғой. Бірақ дегенмен әдемілеп қорытындылайық. Анайы сөз айтылмайды әдетте. Сөйін болды. Зымыраған уақыт, неке қалаулы әңгіменің біраз минуттары артта қалды. Қазір қорытынды, бүгінгі тақырыпты қорытындылап, одан кейін жолға шығайық. Кептеліс басталып кетпей. Тақырып бала тәрбиесінде жыныстық сауаттандыру қажет пе деген осындай тақырып болған. Енді екеуіңде шет жағасын қайырдыңдар. Болашақта амандық болса, бір енді бір отбасының тұтқасын ұстайын деп отырсың ғой, Абзал. Сен бір отбасының кәдімгі түтететін бір жақсы келін болуға тиіссің. Сол кезде бұл тақырып сіздерге қазір жай ғана сөз болып қалмай, бұйырса іс жүзінде осыны қолға аласыздар деген ниеттемін. Бірақ қазақылық деген дүние қалу керек, өзің айтпақшы, керегін алып, керек емесін сырт қойған абзал. Жаңа уақытқа сай дейсің ғой. Бірге осы сендердің. Тәрбие беру керек. Дәл осы тақырыпты айтатын болсам, жыныстық тәрбие деді ғой, тақырыбы. Беру керек мектепте де, үйде де. Оны балаға үйрету керек. Ол тек жақсы дүние емес, жаманды жақтар болады оның деген сияқты. Тәрбиені берген дұрыс, менің ойымша. Мектеп кезіне баған айтып жатырмыз ғой, пән, сонда арнайы бір пән болса деп, ол да дұрыс негізі, ол жағында қарастыру керек деп ойлаймын. Бірақ қазақилық тәрбие ол міндетті түрде болу керек. Қазақилық тәрбие болса, бұндай қазіргі заманда болып жатқан жағдайлар болмайды деп ойлаймын. Бірақ артық болмайды пән болса ондай. Бұл енді жаңа заман, жаңа жастардың ойының шет жағасы деп біліңіздер, қымбатты тыңдарман. Бұл айтылды деген, болды нүкте қойылды деген сөз емес, әр осындағы кейіпкер өзінің ойын айтты, осымен аяқталды. Қалаулы әңгіме ертең жалғасады, сол себепті желіден алыстамаңыздар. Ретро FM толқыны, қалаулы әңгімесі тікелей эфирде. Айтпақшы, бізде қонақта болған Абзал және Жансая. Осымен сіздердің эфирлеріңіз аяқталды ғой деймін. Иә, сау болыңыздар. Сау болыңыздар, үлкен рахмет. Сізге де үлкен рахмет. Керемет болды. Сау болыңыз. Рахмет сізге.